Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Ғабит Мүсіреповтың «Ұлпан» романы. Бүгінгі сабақта әдеби шығармаға сюжеттік композициялық талдау жасайсыз. Оқушылар, бүгін біз «Ұлпан» романымен танысамыз. Алдымен сол романды жазған жазушының өміріне шолу жасайық. Ғабит Мүсірепов қазақтың халық жазушысы, драматург, сыншы, мемлекет және қоғам қайраткері. Солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданы Жаңа жол ауылында дүниеге келген. Ғабит Мүсірепов ана, әйел тақырыбында көптеген шығармалар жазды. Оның дәлелі «Ананың арашасы», «Ашынған ана», «Ананың анасы» атты әңгімелері. Сонымен қатар «Қазақ солдаты», «Оянған өлке», «Ұлпан» атты романдары және тағы да басқа туындылары бар. Амангелді фильмінің сценарийін жазғандардың бірі. Ғабит Мүсіреповтың ел ішінде айтылып жүрген көптеген насихат сөздері бар. Солардың бірі: «Ана тілінен айрылған адам өз халқы жасаған мәдени мұраның бәрінен құралақан қалады». Ғабит Мүсірепов туралы қазақ зиялыларының айтқан пікірлеріне көз жүгіртейік. Ғабит Мүсірепов көркем әдебиетте де, театрда да, кинода да өнердің тағы қандай түрі бар, бәрінде де сұлулықты гимн дәрежесіне көтеріп келе жатқан классик деп Шерхан Мұртаза баға берген екен. Ал Зейнолла Қабдолов: «Ғабит Мүсірепов ардақты ат. Мүсірепов туралы мың сөзден, Мүсірепов деген бір сөздің мағынасы әлде қайда терең, мазмұны әлде қайда бай. Ғабит Мүсіреповті мақтаудың керегі жоқ, онымен мақтануымыз керек» деген екен. Оқушылар, осы пікірлерден ақ Ғабит Мүсіреповтің керемет жазушы екенін көруге болады. Ендеше «Ұлпан» романы сюжетіне шолу жасайық. «Ұлпан» романының басталуы — Есенейдің көші, шығарманың байланысуы — ескі доспен кездесу, шығарманың дамуы — құдалық, ел ісіне араласқан Ұлпан, Есенейдің қазасы сияқты оқиғалармен өрбейді. Шығарманың шиеленісуі — Ұлпанның көрген қорлығы, шығарманың шарықтау шегі — Ұлпанның шешімі, шығарманың шешімі — қарғысқа ұшыраған торсан. Оқушылар, біз «Ұлпан» романының сюжетіне шолу жасадық. Енді романмен таныса отырып, тапсырмалар орындайық. Шығарманың сюжеттік композициялық құрылысына үзінділерден мысал жазыңыз. Сіздерге уақыт беріледі, тапсырманы орындайық. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауап үлгісіне назар аударыңыздар. Шығарманың басталуы — Есенейдің төрт қос жылқысы қаршығалы шұбарына жақындап келіп, қапталдай төніп қалып еді. Тақырланып қалған жазғы жайлаудан келе жатқан жылқы қарауытқан қалың орманды, өзекті шілікті өңірге тұяғы тиген соң ақ ұстарадай өткір тістерін жерге қадай бастады деп басталып, елінің арызын айта келген Ұлпанмен кездесуі жайлы баяндалады. Шығарманың байланысуы — шығарма Есенейдің Артықбай батырмен бірге өткізген жылдарын еске алып, Артықбай батырдың үйіне қонақ болып бару жайында өрбейді. Ертеңіне жылқыларын жан-жаққа таратып жіберді де, кешке қарай Артықбай батырдың үйіне келді. Артықбай батыр қонақтарын бар бейіл ықыласымен қуана қарсы алды. «Арыстаным ай, ақ бейілім ай, шойылып қалған ағаң қайдан есіңе түсті? Келші бері» деп қуанышын да, өкпе назын да бірге бірақ айтып тастады. Шығарманың дамуы — құдалық. Есеней үйіне қайтқалы жатқан Мүсірепті шақырып алды. «Бір қыз бірге болайық деп едім, көнбедің. Тек менің соңғы бір қолқамды орындап бер. Бір күн аялда,
Артықбайға құда түсіп қайт. Ұлпанға Есенейдің көңілі ауып жүрде. Мендей шалдардың талаяқ тоқал алады. Мендей өзіңдей сүр бойда. Алпысқа келгенім жоқ. Соңғы дейтін күйім осы қыз. Ұлпан. Осы сөздерді жеткізген Мүсірепке Ұлпанның берген жауап арқылы автор Ұлпанның ақылына көркі сай адам екенін көрсетеді. Есенейдің құрығы мойныма түсе қалса, оны алып кететін күш біздің азғана ауыл кірме күрлеуітте жоқ. Құдай салды, біз көндік. Бірақ ағаңның есінде болсын, Ұлпан арзанға түспейтін қыз. Елісіне араласқан Ұлпан. Төсекке таңылған Есеней мәжілістерде өз атынан сөйлеуге Ұлпанды жұмсайды. Ел Ұлпанды Есеней деп тыңдайды. Әр мәжілістің жай жапсарын Ұлпан Есенейге жеткізіп отырады. Қатын сөзіне кім құлақ асады дейсің? Жоқ, жоқ, сен Есенейсің. Осы ел осы күні Есеней дегенде мен айтпайды. Қазақта 15-20 болыс елдерді басқарған әйелдер болған. Талай әйелдің аттары, талай елдердің ұраны болып кетті. Сен де солардың бірісің. Тартынбай сөйле. Есенейдің қазасы. Ұлпан байғыстың бұдан кейінгі 10 жыл өмірі еркек шыдай алмас. Әйел ғана шыдар азапта өтіп келе жатыр. Барлық міндеті кісіде. Күндіз түні күзетте 9 жыл жатып, Есеней былтыр қайтыс болды. Қол аяғынан жан кетіп, Есеней де Артықбай батырға ұқсап, сал болып қалып еді. Есеней қайтыс болған күні Артықбай батыр да қайтыс болыпты. Ұлпан бұл кезде қара жамылған қаралы әйел. Есеней ауырып жатқан жылдарда бұрын басталған істері аяқталып қалды. Он ауыл Сибанды Есенейдің қазаны мен қолына қарап телміріп отырудан бір жола құтқарды. Қашаннан бері Есенейдікі болып келген кең жерді әр ауылға бөліп берді. Автор Есеней өмірден өткен соң Ұлпанның басынан өткен жайттарды жазады. Оның елге жасаған жақсылықтарын, қызы Бибіжихан және басқа да балаларды оқыту үшін 50 балалық медресе салдырғанын, елге сыйлы абзал ана, жұрт қамын жеген қамқор адам болғанын баяндайды. Шығарманың шиеленісуі. Ұлпанның жалғыз қызы Бибіжихан дүниеден өтіп, торсан басқа әйел алады. Өзі де, әйелі де Ұлпанды отырса опақ, тұрса сопақ етеді. Шығарманың шарықтау шегі. Ұлпанның шешімі. Маған көрсеткен қорлығың өз басыңа келсін, деп торсанды қарғап, бір түнде ұшып өледі. Шығарманың шешімі. Ұлпанның қарғысына шыраған торсан. Торсанның үлкен ұлы Шоқан әкесінің зұлымдығына шыдамай, өзін өзі пышақтап дүниеден өтті. Торсанның өзі қайтыс болып еді, балалары қайыр тілеп қаңғып кетті. Торсанның қыстауы қаңырап бос қалды. Алланың зауалға сауап дегені осы да. Оқушылар, сіздер шығарманың сюжетіне шолу жасап, шығармадан үзінділерді дұрыс келтірді деп сенемін. Шығарманың мазмұнымен танысып алған сіздерге келесі тапсырманы орындау оңайырақ болар анық. Келесі тапсырманы орындайық. Шығарманың идеясын жазыңыз. Уақыт беріледі. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабымен тексерейік. Шығарманың идеясы. Қазақ әйелдерінің бойындағы парасаттылық пен көрегендікті, мейірімділік пен шыдамдылықты, жарына, еліне деген сүйіспеншілікті, бірлік пен ынтымақты, ұрпақ тәрбиесін бекем ұстанған асыл аналарды дәріптеу. Сіздер де тапсырманы дұрыс орындады деп сенемін. Ендеше келесі тапсырманы орындайық. Есеней Ұлпанды не себепті ақнарым деп атаған? Романнан үзінді келтіріңіз.
Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауап үлгісіне назар аударыңыздар. Ақнар – аналардың анасы, ел билеген көсем, сөз бастаған шешен, аузы дуалы қоғам қайраткері. Ұлпан атанасының тұңғышы мен жалғызы болғандықтан өте еркін, еркек шора өскен. Ұлпан сөзге шешен, ақылды да батыл қыз болып өседі. Осыны байқаған Есеней Ұлпанды Ақнар деп атайды. Аз сөз айтпапсың, Ақнарым. Енді ертең не айтарыңды ойлана бер. Әйел мәселесі көрінеді ғой. Сенің не айтарыңа құлақ асатын болар. Немесе, сен сөйлейтін бол, Ақнар. Өңкей боқташық бей болыстарды ығыстыра сөйле деп Есенейдің айтқан сөздерінен байқаймыз. Сонымен қатар өзгелер де солай атайтынын шығармадан байқауға болады. Еркектер жағы түгел осы ыңғайда болған соң, жиналыстың шым бастығы Леознер Ұлпанға қарады. Сіз не айтар едіңіз, Ақнар Артықбаевна? Оқушылар, сіздер де шығармадан осындай мысалдар тауып жаздыңыздар деп сенемін. Ендеше келесі тапсырмамызды орындайық. Есенейдің Ұлпанға сенім артатын, билерге жеткізетін үзіндіні тауып жазыңыз. Уақыт беріледі, іске сәт. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабымен салыстырыңыздар. Билер Есенейдің көңілін сұраған болып, Ұлпан ойларын жұқартқылары келіп еді. Есеней мойны бұрылмады. Мен Ұлпанға шылбыр тізгінімді бір жола беріп қойған адаммын. Мен түгіл, бүкіл Сибанның сөзін ұстайтын сол кісі. Осыған көздерің үйрене берсін, деді де басқа сөз айтпады. Оқушылар, осы тапсырманы орындай отырып, сіздер шығармадағы Ұлпанның роліне тағы да көз жеткіздіңіздер. Ендеше сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта әдеби шығармаға сюжеттік композициялық талдау жасадыңыз. Ғабит Мүсірепов Ұлпан романы арқылы қазақ әйелінің ақылдылығын, батырлығын, қайсарлығын көрсетті. Әйел адамның күллі ұлтты тәрбиелейтінін дәлелдеді. Қазақ әйелі рухы өр, мінезі қайсар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Hello, my dear students. Welcome to our English lesson. I'm very delighted to see you. How are you today? I hope you are doing well. So let's look at these two pictures. Have you guessed the topic of our lesson? You are right. These are gifts. And the topic of our lesson today is buying a gift. Do you like buying gifts? Or do you like receiving gifts? So what we are going to do today? Today we will learn new vocabulary, improve reading skills, then we will listen to a dialogue and revise phrasal verbs. And of course, we will practice. As you know, it is very difficult to choose a gift. In particular, it is difficult when a person is special. So let's see the tips of buying a gift. When it is hard to choose a gift for a person, you need to focus on three aspects. So the aspects are usefulness, surprise, and quality of the gift. Now let's see the three tips for buying a gift. Tip number one, a gift should be useful.
When you give a gift to someone, it has to be something that they will use over and over again. Don't give a gift that will lie in the corner forever. And avoid giving gifts that may be re-gifted. Before you give someone a gift, ask yourself, if someone was giving this to me, would I reuse it? If the answer is yes, there is a good chance it is a useful gift. So just make sure that it meets their personal needs. Tip number two. A gift should be a surprise. Nothing is more exciting than not knowing what someone has bought for you. One way to surprise people is to give them their gifts a day before they should be receiving them. It says that you knew the day was coming and you were proactive about surprising them. Tip number three. A gift should be of good quality. This is different from being functional. Purchase something that they probably wouldn't buy on their own because it is a little luxurious, but not overly expensive. You want it to be something that will last. Now, I suggest you listening to the dialogue between two persons who want to buy a gift. Ready? Let's listen to it attentively. Hi, Katie. What are you up to? Hi, June. I'm thinking about Judy's Sweet 16 party on Friday night. Me too. I can hardly wait. But what shall we get her? She's very fussy. Oh, I know. How about a book? I don't think so. She's not too keen on reading. Oh, I see. Does she like listening to music? Yes, she does. Okay, let's buy her a CD instead. Yes, that sounds like a good idea. We could get her the new Beyoncé one. It's in the top 10. Great, she'd like that. Now, my friends, let's listen to the dialogue once more and find the phrases from the dialogue having the same meaning. So the phrases are like, what are you doing? Or how is it going? Then, she doesn't really like reading. Next, I'm really looking forward to it. She is difficult to please. And the last one, oh, I understand. Are you ready to listen? Let's go. Hi, Katie, what are you up to? Hi, June. I'm thinking about Judy's Sweet 16 party on Friday night. Me too. I can hardly wait. But what shall we get her? She's very fussy. Oh, I know. How about a book? I don't think so. She's not too keen on reading. Oh, I see. Does she like listening to music? Yes, she does. Oh, let's buy her a CD instead. Yes, that sounds like a good idea. We could get her the new Beyoncé one. It's in the top 10. Great, she'd like that. Okay, students, I think you have finished, so let's check your answers. What are you doing or how is it going? Can be replaced with the phrase, what are you up to? Next, she doesn't really like reading. Can be replaced with the sentence, she's not too keen on reading. I'm really looking forward to it. And the same meaning has the sentence, I can hardly wait. She's difficult to please. Can be replaced with, she's very fussy. And the last one, oh, I understand. Can be replaced with, oh, I see. Well done, students. I think you haven't made any mistakes. Now, students, pay attention to the underlined modals in bold. What do these modals express? Think it over.
Okay, let's check your answers. The modal verb can expresses ability. Shall expresses suggestion. And the verb could expresses possibility. Now, students, let's see, when buying a gift, a person can express agreeing or disagreeing, or a salesperson can make some suggestions. So what phrases can we use for this? Let's see. Making suggestions, we can express with the phrases like let's, how about, or we could. Agreement can be expressed by yes, that sounds like a good idea, or great. Disagreement can be expressed by a sentence like I don't think so. Now look at these situations and identify whether it is expressing agreement, disagreement, or making suggestion. Let's see. I'm not sure about that. Absolutely not. I'm bored. Let's play a video game or something. I see exactly what you mean. Hey, let's go for a walk. Absolutely. I think it would be nice to have another drink, don't you think? You are right. That's not right. Why don't we look for a better beach? This one is crowded. And the last one, that's a good point. You have some time to complete the task, and then we will check your answers. Okay, students, check yourself. Making suggestions can be expressed by sentences like I'm bored, let's play a video game or something. Hey, let's go for a walk. I think it would be nice to have another drink, don't you think? And the last one, why don't we look for a better beach? This one is crowded. Agreeing can be expressed by the sentences like I see exactly what you mean. You are right. That's a good point. Or absolutely. And disagreeing can be expressed by sentences like I'm not sure about that. That's not right. Absolutely not. Well done, students. I'm sure you haven't made any mistakes. Now, students, imagine you are in a shop with your brother or sister. You want to buy something special for your mother. Your brother or sister has an idea for a gift. So you have to disagree with him or her and suggest something else using the structures below. Making suggestions, for example, let's, how about, or we could. To make agreement, you can use yes, that sounds like a good idea, or great. Or to make disagreement, you can express with a sentence, I don't think so. Well done, students. It's revision time. As you remember, last time we learned phrasal verbs with keep. So let's see. Keep to means to persist in, to continue. Keep from means not to tell. Keep off means not to touch something. Keep in, not allow somebody out. Keep away means to avoid something or somebody. Keep up means to continue. And to keep out means to stop from entering. Now let's practice. Choose the right phrasal verbs.
He kept off or up the subject of his failure. You must keep in or away medicines from children. He kept to or away puzzle until it was done. You are doing a great job. Keep it off or up. Try to keep dirty cat out or to of my house. You are given some time to complete the task, and then we will check your answers. Well, students, I think you have finished, so let's check your answers. The first one, he kept off the subject of his failure. The second sentence, you must keep away medicines from children. Sentence number three, he kept to puzzle until it was done. The fourth, you are doing a great job, keep it up. And the last one, sentence number five, try to keep dirty cat out of my house. Well done, students. Great job. Now, students, let's check your progress. Try to say or to write what you can do. For example, I can read for specific information. Or, I know how to express opinion about agreeing, disagreeing, or making suggestions. I understand how to give perfect gifts when you don't know what to buy. Well done, students. Well, students, it's high time to finish our lesson. I hope you have understood everything. You've worked hard today, and that's great. That's all for today. See you next time. Саламатсыздар ма, оқушылар? Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы үш бұрыштарды шешу. Және де бүгінгі сабақта шеңберге іштей сызылған үш бұрыш пен сырттай сызылған көп бұрыш ауданының формуласын қолданасыз. Алдымен аталған формулаларды естеріңізге сала кетейін. Кез келген үш бұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусы белгілі болса, және де үш бұрыштың үш қабырғасы белгілі болса, онда осы үш бұрыштың ауданы мына формуламен табылады. А көбейтілген Б көбейтілген С бөлінген 4R. Әрине, бұл формуладағы А, Б және С үш бұрыштың үш қабырғасы, ал R болса, осы үш бұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусы. Осы формуланы қолданып, біз егер үш бұрыштың үш қабырғасы мен ауданы белгілі болса, радиусты да таба аламыз. Ал келесі формуланы қолданып, яғни S тең PR, біз кез келген көп бұрышқа, немесе үш бұрышқа, іштей сызылған шеңбердің радиусын таба аламыз, немесе үш бұрыштың ауданын таба аламыз. S тең P көбейтілген R, P жарты периметр, ал кіші R болса, көп бұрышқа немесе үш бұрышқа іштей сызылған шеңбердің радиусы. Есеп шығарайық. Үш бұрыштың қабырғалары 4 см, 5 см және де 7 см. Үш бұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусын табыңыз. Әрине, біз S тең A көбейту B көбейту C бөлінген 4R формуласын қолданамыз. A, B, C бізге белгілі. 4 см, 5 см және де 7 см. Ал радиусты табу үшін біз алдымен ауданды тауып алайық. Егер үш бұрыштың үш қабырғасы белгілі болса, онда аудан Герон формуласы арқылы табылады. Алдарыңызда
Герон формуласы жазылып тұр. S тең квадратты бірдің астында P көбейтілген P азайту A, көбейтілген P азайту B, көбейтілген P азайту C. Ал P болса жарты периметр. Яғни периметрдің жартысы, периметр ол үшбұрыштың барлық қабырғаларын қосындысы, яғни A қосу B қосу C, ал оның жартысы бөлу 2. A, B, C белгілі 4 қосу 5 қосу 7, 16 шығады, 16-ны 2 өлсек 8 шығады. Бұл жарты периметр. Ал енді P-ны және A, B, C-ның мәндерін мына Герон формуласына қойып шығамыз. Сонда келесідей өрнек пайда болады. 8 көбейтілген 8 азайту 4, көбейтілген 8 азайту 5, көбейтілген 8 азайту 7. Құшамдайық, түбірдің астында 8 көбейту 4, көбейту 3, көбейту 1 шығады. Қараңыздар, 8-ді 4 көбейту 2 деп жасақ, 4 көбейтілген 4, 16, түбірі 4 кетен, ал 2 көбейту 3, 6. Демек, аудан 4, түбірасты 6. Ауданды таптық, 3 қабырға белгілі, олай болса, радиусты іздейік. Үшбұрышқа сырттай сылған шеңбердің радиусы қабырғаларының көбейтінісін 4 еселенген ауданға бөлігенге тең. А, Б, С-ның орнына 4, 5, 7 сандарын қоямыз. С-ті біз таптық, 4-ті бірасты 6. 4-терін қысқартайық, 5-ті 7-ге өтсек 35, бөлінген 4-ті бірасты 6 шығады. Бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан құтылу үшін осы бөлшектің алымын да бөлімді түбірасты 6-ға көбейтсек, жауабы 35 түбірасты 6 бөлінген 24 болады. Яғни, үшбұрышқа сырттай салған шеңбердің радиусын таптық. Келесі есеп, үшбұрыш қабырғалары 6 см және 8 см, ал осы қабырғалардың арасында жатқан бұрыш 60 градус. Үшбұрышқа сырттай салған шеңбердің радиусын табыңыз. Әрине, біз келесі формуланы қолданамыз. S, үшбұрыштың ауданы тең A көбейту B көбейтілген C бөлінген 4R. Осы формуладан радиус тең болады A көбейту B көбейтілген C бөлінген 4S. Қарасаңыздар, бізге S аудан берілмеген және үшбұрыштың үшінші қабырғасы белгісіз. Олай болса, осы үшбұрыштың ауданын және белгісіз қабырғасын тауып алып, кейін радиусты табамыз. Ал ауданды мына көрсетілген формула бойынша есептейміз. S тең A көбейтілген B көбейтілген синус гамма бөлінген 2. Естеріңізге сала кетейін, кез келген үшбұрыштың екі қабырғасы және сол екі қабырғаның арасында жатқан бұрышы белгілі болса, онда ауданды келесідей табамыз. A көбейту B ол белгілі қабырғалары, гамма сол қабырғалардың арасында жатқан бұрыш. A-ны B-ға көбейтіп, гамма бұрышының синусына көбейтеміз де 2-ге бөлеміз. A мен B-ны 6 және 8 деп аламыз, ал гамма бұрышын 60 градус дейік. Сонда 6 көбейту 8 көбейтілген синус 60 градус бөлінген 2. Есептесек, жауабында 12 түбірасты шығады. Бұл берілген үшбұрыштың ауданы. Аудан табылды, енді үшінші қабырғасын, яғни C қабырғасын табайық. Ол үшін косинустар теоремасын қолданамыз. C қабырғасына қарсы жатқан бұрыш ол гамма бұрышы. Демек, С квадрат тең А квадрат қосылған Б квадрат азайту 2 АБ көбейтілген косинус гамма. Немесе, белгілі мәндерді орындарына қойып шықсақ, С квадрат тең 6-ның квадраты қосылған 8-ің квадраты азайтылған 2 көбейту 6 көбейту 8 көбейту 60 градустағы бұрыштың косинусы. Косинус 60 градуста 2-ден 1-ге тең, 2-ден 1 мен 2 көбейтіліп 1-ге тең болады. Ал жердегі 8 48, 6-ның квадраты 36, 8-ің квадраты 64. 36 қосу 64 100, 100-ден 48 айтсақ 52 шығады. Бұл C квадрат, яғни 3-ші қабырғаның квадраты. Демек, C осы санның түбіріне тең. Түбір асты 52. Ал енді үшбұрыштың үш қабырғасы да белгілі, аудан белгілі. Ол болса сырттай сызылған шеңбердің радиусын іздейік. Яғни, R тең A көбейту B көбейту C бөлінген 4S. 6 көбейту 8 көбейтеміз түбір асты 52, бөлеміз 4 еселенген аудан, яғни 12 түбір асты 3. Қысқаратын сандарды қысқартамыз, сонда R түбір асты 52 бөлі түбір асты 3-ке тең болады. Бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан құтылу үшін бөлімінде алымды түбір асты 3-ке көбейтеміз, сонда жауабы түбір асты 156 бөлінген 3 шығады. Бұл берілген үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусы. Үш бұрыштың қабырғалары 10 см, 14 см және 16 см. Яғни,
Үшбұрыштың үш қабырғасы белгілі. Демек, біз бұл үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусында және іштей сызылған шеңбердің радиусында таба аламыз. Үш қабырғасы бойынша. Ал есепте бізден үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбер радиусының іштей сызылған шеңбер радиусына қатынасын сұрап тұр. Ол үшін біз келесі екі формуланы қолданамыз. Үшбұрыштың ауданы S тең ABC бөлінген 4R, яғни ABC ол үш қабырғасы, үш қабырғасын көбейтіп, сырттай сызылған шеңбердің радиусының 4 еселенген мәніне бөлсек, аудан шығады. Немесе, осы үшбұрыштың жарты периметрін іштей сызылған шеңбердің радиусына көбейтсек те, аудан шығады. Демек, сырттай сызылған шеңбердің радиусы ABC бөлінген 4S болса, іштей сызылған шеңбердің радиусы S бөлінген P-ға тең. Ал біз болсақ, осы радиустардың қатынастарын қарастыр жатырмыз. Яғни, үлкен әрдің кіші әрге сырттай сылған шеңбердің радиусының, іштей сылған шеңбердің радиусына қатынасы. Р бөлу Р тең ABC бөлінген 4S-ті бөлеміз S бөлінген P-ға. Немесе, ABC бөлінген 4S-ті көбейтеміз P бөлінген S-ге. Сонда бөлшектің алымында ABC көбейту P бөлінген 4S-ға бөлсек 4S квадрат шығады. Енді қараңыздар, бізде A, B және C белгілі, яғни үшбұрыштың үш қабырғасы белгілі. 10, 14 және де 16. Не белгісіз? P жарты периметр және де S үшбұрышымыздың ауданы. Осы екі шаманы есептеп алайық. Яғни P жарты периметр, атайып тұр, периметрдің жартысы. Периметрді тауып екке бөлеміз. Ал үшбұрыштың периметрді барлық қабырлардың қосындысын айтады. A қосу B қосу C бөлінген 2. Немесе 10 қосу 14 қосылған 16 бөлеміз 2-ге. 16-ға 14-ті қоссақ 30 шығады, 30-ға 10-ды қоссақ 40 шығады. 40-ты 2-ге бөлсек 20. 20 см бұл үшбұрышымыздың жарты периметрі, яғни P-ның орнына 20-ны қоямыз. Ал енді ауданды есептейік. Егер үшбұрыштың үш қабырғасы да белгілі болса, ауданды әрине Герон формуласы бойынша қолданамыз. Герон формуласы жазылып тұр. S аудан тең болады түбір астында P көбейтілген P азайту A көбейту P азайту B көбейту P азайту C. P деген жарты периметр, яғни 20. Ал ABC ол үшбұрыштың үш қабырғасы. Сәйкесінше ол ABC-ның орнына 10, 14 және 16 сандарын қойып шығамыз. Сонда келесіде өрнек пайда болады. Түбірдің астында 20, көбейтілген 20 азайту 10, көбейтілген 20 азайту 14, көбейтілген 20 азайту 16. Ықшамдайық. Түбір астында 20 көбейту 10, көбейту 6, көбейту 4. Мына түбірдің астында жазылған сандарды көбейтіп қажет емес. 6-ны көбейтіп жіктеңіз. 2 көбейту 3 түрінде көрсетейік. Сонда 2 10-ға көбейтіледі 20 болады. Ал 20 көбейту 20, түбір астынан 20-ның өзі шығады. 4-тің түбірі 2, 20 мен 4 көбейтіліп 40 пайда болады, ал 3 саны түбірдің астында қалып қояды. Сонда ауданымыз 40 түбір асты 3-ке тең. Мінекей S де табылды, S-тің орнына 40 түбір асты 3-ті қойып квадраттаймыз. Я, 2 радиусының қатынасы, нақтырақ айтатын болсақ, үлкен әрдің кіші әрге қатынасы, тең, A, B, C-ның орнына 10, 14, 16 сандарын қойдық, P-ның орнына жарты периметр 20, мінекей, және 4 еселенген S квадрат. 40 түбірасы үшін квадраты. Осы жерде 20 мен 4 сандарын қысқартайық. 5 қалады алымында. Ары қарай бөлімінде 40-тың квадраты 1600, көбейтілген 4-тың квадраты 3. 1600 бен 16 қысқаратыны көрініп тұр. Немесе 1600 бен 10 да қысқарады екен. Осы сандарды қысқартайық. Бөлімінде 10 қалады. Кейін 10 мен 5-ті қысқартайық. Екеуі де 5-ке бөлінеді. Немесе 10 мен 14 қысқарайық. Екеуі де 2-ке бөлінеді. Алымында 7, бөлімде 5, кейін 5 пен 5-ті қысқартамыз. Яғни, қандай сандар қалды? Алымында тек қана 7 қалды, ал бөлімінде 3 қалды. Демек, мына үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусының іштей сызылған шеңбер радиусына қатынасы 7-нің 3-ке қатынасындай. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта сіздер үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбердің және де іштей сызылған шеңбердің радиусын қолданып, үшбұрыштың ауданын табуды үйрендіңіздер. Және де керісінше, ауданы
ауданын тауып, радиустарды есептеуді үйрендіңіздер. Баршаңызға пайдалы білім тілеймін. Келесі кездескенше. Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы математикалық және серіппелі маятниктердің тербелістері. Бүгінгі сабағымызда біз маятниктердің тербелісі периодының әртүрлі параметрлерге тәуелділігін тексереміз. Тербелмелі жүйелерге тән барлық қасиеттер математикалық маятниктен де табылады. Егер математикалық маятникті тепе-теңдік күйінен ауытқытсақ, онда ол әрекет етуші күштердің, тенгеруші күшінің әрекетінен бастапқы күйіні қайта ұмтылып отырады. Осындай қозғалыс барысында біз көп деген параметрлердің тәуелділігін тексере аламыз. Келесі, бірінші, ол математикалық маятниктің периоды жүк массасына тәуелді емес. Сәйкесінше, бұны біз қалай анықтаймыз? Әртүрлі маятниктерді алып, олардың массаларын өзгерту арқылы оларды тербелтеміз. Бұл жағдайда біз маятник тербелістерінің периодының өзгермейтінін байқаймыз. Келесі екінші бізде математикалық маятниктің периоды тербеліс амплитудасына тәуелді болмайды. Егер маятникті қозғалысқа келтіргенде оның әртүрлі бұрышқа, бірақ үлкен емес ауытқытатын болсақ, онда ол амплитудасы түрліше болғанымен, яғни әртүрлі болғанымен, бұл жерде бізде маятник тербелісінің периоды өзгерсіз болады. Жіпке немесе серіппелі маятникке байланған жүктің тербелісі барысындағы, яғни тербеліс кезіндегі тербеліс амплитудасының тербеліс периодына тәуелді болмайтындығын бізде 1583 жылы италиялық физик әрі астроном Галилео Галилей ашқан болатын. Бұл жаңалығын Галилей аңыз бойынша шіркеуде отырған сәтінде шамның қозғалысын бақылау нәтижесінде анықтаған. Бұл яғни Галилео Галилей шіркеуде отырған кезінде шам қозғалысын қарайды. Және де бұл жағдайда сағат ретінде ол өзінің жүрегінің қағысын пайдаланған. Соның себебінен бізде Галилей тұжырым жасады. Яғни тербеліс кезіндегі амплитуда тербеліс периодына тәуелді емес. Сәйкесінше, одан кейін бізде 1656 жылы Гюйгенс алғаш рет маятниктік сағат құрастырып шығарды. Ал енді үшінші бізде маятник ұзындығын өзгерте отырып, яғни маятник жібінің ұзындығын өзгерте отырып, тәжірибені қайталайтын болсақ, біз қандай қорытынды көз жеткіземіз? Бұл жағдайда біз тербеліс периодының маятник жібінің ұзындығына тәуелді екенін көре аламыз. Сәйкесінше, мына суреттен бізде көрініп тұрмыз. Жіп мына жағдайда, мысалы, екінші жағдайда бізде жіптің ұзындығы қысқа екенін білеміз, ал бірінші жағдайда біз жіп ұзындығының ұзын екенін көріп отырмыз. Сәйкесінше, математикалық маятниктің жібінің ұзындығы қысқа болған жағдайда тербеліс периоды азаяды, ал жіптің ұзындығын ұзартсақ, онда тербеліс периоды артады. Енді бізде математикалық маятниктің тербеліс периодын қорытып, яғни есептеп шығарайық. Оның қандай параметрларға, яғни қандай физикалық шамаларға тәуелді екенін қарастырып көрейік. Бұл жағдайда бізде математикалық маятник тербелісінің қарапайым түрі көрсетілген. Сәйкесінше, бұл жерде бізде маятнигіміз үшбұрыш формада тербеліп тұрғанын көреміз. Сәйкесінше, бұған әсер етуші күштердің шамасы көрсетілген, ауырлық күші. Сәйкесінше, бізде төмен қарай ауырлық күші және де жіптің тарапынан әсер ететін керілу күші. Мынау бізде ортадағы қорытқы күш. Бұл тепе-теңдік қалыпқа әкелу күші болып табылады, қорытқы күштің әсерінен тербеліс жасалып тұр. Енді бұл жағдайда бізде күш бағыттары әртүрлі болғандықтан, мына бір жағдайдан екінші жағдайға барған сәтінде күш бағыты өзгермелі болғандықтан бізде есептеулер жүргізуге ол қолайсыз. Сол себептен бізде бұл маятниктің қозғалысын шеңбер бойымен қозғалыс түрінде ала аламыз. Яғни жіпке ілінген дененің шеңбер бойымен қозғалысы, яғни қандай да бір формасы конус тәріздес пішінде сызып шығады. Енді бұл қозғалысты қарастыратын болсақ, бір жағдайда ескеретіні, екі қозғалыс түрінде де ескеретін жайт бізде бұлардың тербеліс периодтарының бірдей болатындығы, яғни тұрақты болады. Айналу кезінде де және тербелу кезінде де бізде тербеліс периодтары екі жағдайда тең болады.
Енді конустық маятниктің айналуын периоды жүк сызатын шеңбердің ұзындығының сызықтық жылдамдығын бөлгенге тең болып табылады. Сәйкесінше Т тең болады бізде 2πr бөлінген Т. Бұл шеңбер бойымен қозғалыс кезіндегі айналым периоды. Енді біздің жағдайымызда қорытқы күш центрге тартқыш күшке тең болады. Сәйкесінше біз F тең болады, mv квадрат бөлінген r түрінде аламыз. Енді үшбұрыштар ұқсастығы ережесін пайдалана отырып, біз мынандай теңдікті ала аламыз. Яғни күш шамасының F тең болады mgr бөлінген l екенін көреміз. Сәйкесінше бұл екі үшбұрыш бізде A, V, O, яғни альфа бұрышы. Екінші үшбұрыш бізде D, V, S бұрышы. Сәйкесінше екі бұрыштар тең бізде. Енді екі күшті, осы екі күшті теңестіру арқылы біз, сәйкесінше бізде mv квадрат бөлінген r тең болады mgr бөлінген l. Бұдан біз жылдамдықты табаламыз. Сызықты жылдамдық квадраты бізде тең болады, v квадрат тең болады, g көбейтілген r квадрат бөлінген l. Енді біз жылдамдықты табатын болсақ бұл жағдайда, v тең болады r түбір астында g бөлінген l. Осы периодтың өрнегіне қойып, мынаны табаламыз. Сәйкесінше бізде бағана жылдамдықтың орнына қоятын болсақ, Т периодымыз тең болады 2π көбейтілген r бөлінген r көбейтілген түбір астында g бөлінген l. Енді түбір астында бөлімін шығаратын болсақ, бізде сәйкесінше Т период тең болады 2π көбейтілген түбір астында l бөлінген g болады. Соңғы өрнегіміз бізде математикалық маятник үшін тербеліс периодының өрнегі болып табылады. Бұл өрнектен біз нені байқай аламыз? Бұл өрнектен біз тербеліс периоды, яғни математикалық маятниктің тербеліс периоды, тербеліс жібінің, маятник жібінің ұзындығына тура пропорционал екенін көре аламыз. Ал енді оқушылар, математикалық маятниктің тербелісі жайлы бейнематериалға назар аударайық. Гармоникалық тербелістің ең белгілі мысалдарының бірі маятниктің қозғалысы. Егер біз массасы әртүрлі, бірақ ұзындығы бірдей екі маятникті салыстыратын болсақ, олардың тербеліс периодтары бірдей екенін байқаймыз. Ал егер маятниктердің ұзындығын өзгертетін болсақ, оның тербеліс периоды сәйкесінше өзгеретінін байқауға болады. Осыдан екі маятниктің ұзындықтары бірдей болса, олардың тербеліс периодтары да бірдей болады деген қорытынды жасай аламыз. Ал енді серіппелі маятниктің тербеліс периодын анықтауға келейік. Бұл жағдайда бізде серіппелі маятник көрсетілген, яғни серіппеге әйленген жүк қозғалысы. Бұл жағдайда бізде Ньютонның үшінші заңын пайдалана отырып, дене қозғалысының теңдеуін мына түрде жаза аламыз. Сәйкесінше бізде тербеліс қозғалысқа жалпы әсер етуші күштің шамасы бізде ma түрінде жазылады. Ma тең болады минус k дельта x. Яғни қайтадан кері қайтарып отырған күш бізде серпімділік күші екенін білеміз. Бұдан бізде қозғалыс, яғни тербелістің үдеуін табаламыз. Бұл жағдайда үдеу тең болады минус k дельта x бөлінген m. Ал енді біз мына жерде циклдық жиіліктің формуласын жазатын болсақ, бізде 2π көбейтілген ню. Енді бұны период арқылы өрнектейтін болғанда бізде омега тең болады 2π бөлінген t. Сәйкесінше бізде білеміз гармоникалық тербелістің үдеуінің формуласы бізде циклдық жиілік арқылы өрнектелген сәті бізде ол a тең болады минус омега квадрат көбейтілген дельта x. Енді бұл өрнекті біз ma арқылы өрнектейтін болсақ, бізде ma ол тең болады минус m омега квадрат көбейтілген дельта x. Сәйкесінше екі күш теңестіретін болсақ, бізде өрнегіміз мына түрде болады. Яғни минус m омега квадрат көбейтілген дельта x тең болады минус k көбейтілген дельта x. Осыдан біз циклдық жиілікті табатын болсақ, яғни екі күштерді теңестіру арқылы біз циклдық жиіліктің формуласын шығаратын болсақ, бізде ол түбір астында k бөлінген m-ға тең болып тұр. Енді біз осыны период арқылы өрнектейміз. Сәйкесінше бізде омега тең болады 2π бөлінген t екенін білеміз. Енді осы жердегі омеганың орнына біз түбір астында k бөлінген m-ді қоямыз. Сонда біздегі соңғы өрнегіміз t тең болады 2π түбір астында m бөлінген k. Бұл соңғы алған өрнегіміз бізде серіппелі маятниктің тербеліс периодының өрнегі болып табылады. Ал енді оқушылар, келесі кезекте серіппелі маятниктің тербелісі жайлы бейнематериалға назар аударайық. Егер допты серіппеге орналастырып, оны тербеліске келтірсек, дене тербелістің тепе-теңдік күйінде нөлге тең болатын және ауытқуға тура пропорционал артатын қозғаушы күштің нәтижесінде тербеліске түседі.
Ол күш үнемі тепетеңдік күйіне қарай бағытталады. Бұл оның ауытқуға қарама-қарсы бағытты әсер ететіндігін білдіреді. Егер басқа барлық күштер тепетеңдік күйде болып және қозғалысқа ешқандай кедергі болмаса, онда қозғаушы күш үдеу тудырады және доп оның әсерінен қозғала бастайды. Созылмалы серппе допты кері тепетеңдік күйіне қарай тартады. Серппе бастапқы ұзындығына келгенде еркін ұзындық, күш жоғалады. Бірақ доптың жылдамдығы болғандықтан ол тепетеңдік күйдің жанынан өтіп кететте серппе сығыла бастайды. Бұл деформацияның әсерінен серппе допты төмен қарай ығыстырады. Мұның бәрі белгілі бір аралықта өтеді. Оның тежелу жолы тербеліс амплитудасына сәйкес келеді. Ауытқу амплитудасында серпімділік күші ең жоғары мәнге ие болады. Ол кері қозғалысты тудырады. Ал енді оқушылар, бүгінгі сабағымызды бекіту мақсатында тапсырмаларға назар аударайық. Тапсырма: ай бетіндегі жиілігі 0,15 Гц математикалық маятник гармоникалық тербеліс жасайды. Маятник ұзындығын табыңыз. Ай бетінің еркін түсу үдеуі 1,6 метр бөлінген секунд квадратқа тең. Енді тапсырмамыздың шешуін қарастырайық. Бізде берілгені жиілік тең болады 0,15 Гц, және де G еркін түсу үдеуі 1,6 метр бөлінген секунд квадрат. Бізге математикалық маятник ұзындығын табу қажет. Сәйкесінше, математикалық маятниктің тербеліс периодының формуласын қолданамыз. Ол бізде T тең болады 2π түбір астында L бөлінген G. Біз енді жиілік формуласын қолдана отырып, ν тең болады 1 бөлінген T. Осыдан біз периодты табамыз. Бұдан бізде период, яғни T тең болады 1 бөлінген ν болады. Сәйкесінше, 2 период формулаларын теңестіру арқылы 1 бөлінген ν тең болады 2π түбір астында L бөлінген G. Осы жерден біз L-ді табамыз. L-ді өрнектеп шығарған сәтте бізде формуламыз мына түрде болады. Яғни L тең болады G бөлінген 4π квадрат көбейтілген ν квадрат. Енді дәл осы өрнегімізге берілген, яғни сәйкес мәндерді қою арқылы L маятник ұзындығын табаламыз. Тапсырмамыздың шешімі бізде L жуық шамамен тең болады 0,116 метр. Ал енді оқушылар, біз бүгінгі сабақ барысында тербеме жүйелердің қарапайым түрі серппелі маятник және де математикалық маятник түрлерімен танысып болдық. Сонымен қатар біз математикалық және серппелі маятниктердің тербеліс периодтары қандай шамаларға, яғни қандай физикалық шамаларға тәуелді болатынын анықтадық. Сәйкесінше тербеліс периодтарын қолдана отырып есептер шығаруды қарастырдық. Сонымен біз бүгінгі сабағымызда маятниктер тербелісінің периодының әр түрлі параметрлерге тәуелділігін тексердік. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дегибридті будандастыру. Бүгінгі сабақта дегибридті будандастырудың циталогиялық негіздерін дәлелдейміз және есептер шығарамыз. Байқасаңыздар, бүгінгі сабағымыз өткен сабақтармен тікелей байланысты. Сол себептен де өткен сабақтарды есімізге түсіру үшін мына сұрақтарға жауап беріп көріңіздер. Менделдің қандай заңдарын білесіздер? Және моногибридті будандастыру кезінде алелді гендер қайда орналасады? Неге бірінші ұрпақта бір келкілік, ал екінші ұрпақта үште бір ара қатынасында белгілердің ажырауы жүреді? Мендель өзінің бірінші тәжірибесінде, яғни моногибридті будандастырудан кейін, ал енді бұршақтардың екі белгісі бойынша будандастыру жүргізіп көруге тырысты. Осыған байланысты, ол нысан ретінде бұршақ өсімдігінің екі белгісін таңдап алды. Олар сары тегіс бұршақ және де жасыл кедірлі
кедір бұдырлы бұршақты таңдап алған болатын, және оларды өзара будандастырды. Байқасаңыздар, моногибридті будандастыру кезінде олардың тек бір ғана белгісін алған болатын, ал дегибридті будандастыру кезінде олар екі белгісін алып тұр. Демек, өткен сабақтардан білетіндеріңізде, ата-аналық формалардың екі жұп белгілері бойынша будандастыру, ол дегибридті будандастыру болып табылады. Осылайша Мендель өзінің тәжірибесін дегибридті будандастыру бойынша жүзеге асырған болатын. Ол нысан ретінде таңдап алған екі өсімдікті өзара қолдан айқас тозаңдандырған болатын. Ал енді осы айқас тозаңдандырғаннан кейін, оның нәтижесі Менделдің бірінші заңына сәйкес келеді. Яғни барлық ұрпақта біркелкілік заңы байқалады. Және де Мендель тәжірибе барысында ол дегомозиготалы ағзаларды таңдап алған болатын. Яғни олардың екі жұп аллельдері бар. Ал енді алынған бірінші ұрпақтарды байқасаңыздар, олар дегетерозиготалы болып келеді. Демек, бұл Менделдің, яғни дегибридті будандастыруда Менделдің бірінші заңына тікелей бағынып отыр. Ал енді осы ұрпақтарды Мендель бірінші тәжірибенің нәтижесінде алынған бірінші ұрпақтарды өзара тозаңдандырған болатын. Осы өзара тозаңдандырудың нәтижесінде бізде 556 дана асбұршақ алынған болатын. Осы бұршақтардың ішінде сары және тегіс түсті бұршақтардың саны 315 болды. Ал сары және кедір бұдырлы өсімдіктердің саны 101. Келесі жасыл және тегіс түсті бұршақтардың саны 108, ал жасыл және кедір бұдырлы өсімдіктердің саны 32-ге тең болды. Бұл нәтижелерді біз ағылшын генетика Беннеттің жасаған торына салу арқылы олардың генотиптері мен фенотиптерін айқын көре аламыз. Беннет торына салуымыз үшін біз аталық гаметаларды Беннет торының үстіңгі бөлігіне, ал аналық гаметаларды біз Беннет торының бүйіріне жазамыз да, оларды өзара шағылыстырып, алынған нәтижелерді байқауымызға болады. Нәтижелерге назар аударатын болсаңыздар, олардың фенотиптері мен генотиптері әртүрлі болып келеді. Естеріңізде болса, бірінші тәжірибе ол Менделдің бірінші заңына сүйенген болатын. Және де Менделдің ойынша екінші тәжірибеде ажырау заңы жүреді деп ойлады. Яғни үштің бірге қатынасына тең болады деп ойлайды. Алайда өздеріңіз байқап тұрғандай нәтиже мүлдем басқа болды. Гаметалардың мүмкін болатын үйлесімділік саны байқасаңыздар 16, яғни 16 түрлі зигота түзіліп тұр. Олардың фенотипі 4 кластан тұрады. Яғни сары тегіс бұршақ, және де сары кедір бұдырлы бұршақ, және жасыл тегіс бұршақ, және де жасыл кедір бұдырлы бұршақ. Демек, фенотипі 4 кластан тұрады. Және олардың ара қатынасына назар аударатын болсаңыздар, 9, 3, 3 және де 1-дің қатынасына тең болып тұр. Демек, сары түсті тегіс бұршақтардың саны 9, ал сары кедір бұдырлы бұршақтардың саны 3-ке тең, және де жасыл тегіс бұршақтардың саны 3, ал жасыл кедір бұдырлы бұршақтардың саны 1-еу ғана болып тұр. Ал енді генотиптеріне талдау жұмыстарын жасап көрейік. Жалпы генотиптері бойынша бұл 9 кластан тұрады. Бірінші класына назар аударып көріңіздер. Яғни бізде 4 дана үлкен А, кіші А және үлкен Б, кіші Б-дан тұратын дегетерозиготалы ағзалардың саны бізде 4-еу екен. Ал енді дегомозиготалы ағзаларға тоқталып өтейік. Ондай ағзалардың саны бұл жерде 1 дана болып тұр. Яғни үлкен А, үлкен А, үлкен Б, үлкен Б, яғни дегомозиготалы доминантты ағзалардың саны 1-еу. Дәл сол секілді дегомозиготалы рецессивті ағзалардың саны да 1-еу. Олар байқасаңыздар жасыл кедір бұдырлы болып тұр. Олардың генотиптері кіші А, кіші А және кіші Б және кіші Б-дан тұрады. Ал енді доминантты будандастыру бойынша есептерді шығарып үйренейік. Есептің берілгеніне назар аударыңыздар. Адамның алыстан көрмеушілік белгі көруі қалыпты белгіден басым, ал қой көзді белгі көк көзді белгіден басымдылық көрсетіп тұқым қуалайды. Екі жұп гендердің әртүрлі хромосомада орналасқан. Гетерозиготалы ер адам көк көзді көруі қалыпты әйелге үйленгенде қандай ұрпақ көруге болады? Ал енді берілгеніне назар аударыңыздар. Бізде әкесі гетерозиготалы болғандықтан осылай таңбамен белгілейміз. Ал анасы бізде көруі қалыпты әйел, ол бізде
рецессивті белгі болғандықтан осылай таңбамен белгілейміз. Және байқасаңыздар, бұл жерде екі белгіні алып тұрмыз. Сондықтан бұл будандастыру дегибридті будандастыру деп аталады. Ал енді бірінші ұрпақта анықтауымыз үшін олардың аталық және де аналық гаметаларын пеннет торына салуымыз қажет. Байқасаңыздар, пеннет торы қысқартылған. Біз пеннет торын жалпы 16 ұяшық бойынша қолдану міндетті емес, оны қысқартып қолдануға да мүмкіндік бар. Алдымен пеннет торының үстіңгі жағына біз аталықтың гаметаларын жазып аламыз, ал бүйір жағына біз аналық гаметаларды жазамыз да оларды өзара шағылыстырамыз. Нәтижесінде байқап тұрсаңыздар, алыстан көрмеушілік және де қой көзді балалар туылуы мүмкін екен, және де алыстан көрмеушілік көк көзді балалар туылуы мүмкін екен, және де қалыпты көрушілік және де қой көзді бала туылуы мүмкін, және де қалыпты көк көзді бала туылуы мүмкін екен. Сондықтан да бұл есептің жауабы бізде бұл некеден туған ұрпақтардың генотип мен фенотипі төрт түрлі болады екен. Ал енді білімімізді жинақтау үшін тапсырма орындап көрейік. Бірінші тапсырма. Егер адамның бұйра шашы тік шашынан, ал қара түсті шашы ақ түсті шаштан басым болса, келесі ұрпақ қандай болуы мүмкін? Ал енді жауабына назар аударыңыздар. Берілген байқайтын болсаңыздар, бізде есептің берілгенде бұйра шаш доминантты болды. Сол себептен де біз оны латынның үлкен әріпімен, яғни А әріпімен белгілейміз. Ал дәл сол белгінің рецессивті белгісі ол тегіс шаш. Оны біз рецессивті белгі болғандықтан кіші әріппен белгілейміз. Келесі қарама-қарсы алелді белгі ол бізде шаштың түсі болып табылады. Ол жерде қара түс доминанты болғандықтан біз оны үлкен әріппен белгілейміз. Ал ақ түс ол рецессивті белгі болғандықтан оны біз кіші әріптермен белгілейміз. Ал енді оларға будандастыру жүргізіп көрейік. Ол үшін біз пеннет торына саламыз. Және пеннет торын бақыласаңыздар, бұл тағы да кішірейген. Себебі аталықта, аналықта бір ғана гаметалар болғандықтан, олар бізде бір ғана ұяшық түседі. Осы гаметаларды өзара шағылыстыру нәтижесінде байқайтын болсаңыздар, мұндадай ұрпақ алынады. Бұл ұрпақтың гаметаларына назар аудара отырып, келесі ұрпақ, яғни бұйра қара шашты ұрпақ болатындығын анықтаймыз. Демек, бұл есептің жауабы келесі ұрпақта шашы бұйра әрі қара болуының ықтималдылығы жоғары. Келесі есепке назар аударыңыздар. Есептің берілгені: әкесі дигетерозиготалы, қара бұйра шашты, ал анасы рецессивті дигомозиготалы. Келесі ұрпақ қандай болуы мүмкін? Ал енді жауабына назар аударыңыздар. Біз әкесі дигетерозиготалы болғандықтан мынадай таңбалармен белгілейміз. Ал анасы дигомозиготалы әрі рецессивті болғандықтан оларды біз мынадай таңбамен белгілейміз. Ал енді олардың гаметаларын пеннет торына салып, оларды өзара шағылыстырамыз. Шағылыстыру нәтижесіне назар аударатын болсаңыздар, олардың ықтималдылығы мынадай болады. Яғни ұрпақтары бұйра қара шашты болуы мүмкін, және де бұйра ақ шашты болуы мүмкін, және тегіс қара шашты, сондай ақ тегіс ақ шашты болуы мүмкін. Демек, келесі ұрпақтардың ықтималдылығы 25%, 25, 25, 25-тің қатынасына тең болып табылады. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Адамда қой көзді белгі көк көздіге қарағанда басым, ал оңқайлық солақайлыққа қарағанда доминантты белгі ретінде тұқым қуалайды. Бұл аталған жұп гендер әр түрлі хромосомада орналасқан. Көк көзді оңқай қыз, көк көзді солақай жігітке тұрмысқа шығады. Олардың екі баласы бар. Біреуі көк көзді оңақай, екіншісі көк көзді солақай. Анасының генотипі қандай? Ал енді есептің жауабын өз жауаптарыңызбен салыстырып көріңіздер. Бізде берілген негізгі алелді белгілер, ол бізде қой көз доминантты болғандықтан біз оны үлкен әріптермен белгілейміз. Ал көк көз рецессивті болғандықтан біз оны кіші әріптермен белгілейміз. Ал екінші белгі ол
Оңа қайлық және сола қайлық болып табылады. Оңа қайлық ол доминантты белгі, ал сола қайлық рецессивті белгі болып табылады. Ал енді олардың ата-аналарын шағылыстырып көрейік. Бізде әкесі рецессивті және де гомозиготалы болғандықтан олардың генін осылай таңбалап аламыз. Ал анасының генотипін анықтауымыз үшін біз балалардың фенотиптеріне назар аударамыз. Есептің берілгенін естеріңізде болатын болса, есептің берілгенде балаларына оңа қайлық және де сола қайлық беріліп тұр. Ал көзінің түсі берілмей тұр. Сол себептен де анасының гені гомозиготалы және де гетерозиготалы гендерден тұрады. Ал енді өзара шағылыстырып көрген кезде балаларының фенотиптері шығып тұр. Демек, бірінші балалары көк көзді оңақай, және де екінші балалары көк көзді солақай болып тұр. Демек, анасының генотипі көк көзі бойынша рецессивті гендерден тұрады екен. Ал енді оңақайлық солақайлық бойынша ол гетерозиготалы гендерден тұрады. Осымен сабағымызды қорытындылайық. Біз бүгінгі сабақта дегибридті будандастыруды білдік. Демек, дегибридті будандастыру дегеніміз ата-аналық формалардың екі жұп белгілері бойынша будандастыру болып табылады екен. Сондай-ақ, Менделдің тәжірибе барысында белгілердің тәуелсіз ажырауын байқадық. Бұл Менделдің үшінші заңы, яғни белгілердің тәуелсіз ажырауы деп аталады. Демек, Менделдің тәжірибесінің нәтижесінде екі жұп белгілері бойынша ата-аналық будандарды өзара шағылыстыру нәтижесінде ата-аналарына мүлдем ұқсамайтын даралардың туындағанын көрдік. Демек, жасыл тегіс және де сары кедір бұдырлы бұршақтар пайда болған болатын. Демек, біз бүгінгі сабақта дегибридті будандастырудың цитологиялық негіздерін дәлелдеп, есептер шығардық. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Оныншы сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра және анализ бастамалары, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Шыңғыс Айтматовтың алғашқы ұстаз повесі. Бүгінгі сабақта сіздер көркем шығармадағы кейіпкерлер жүйесін жинақтап даралайсыздар, және де әдеби шығармадағы көтерілген мәселелерді ұлттық мүдде тұрғысынан ашатын боласыздар. Сол арада даланы жаңғырықтырып, жарқылдаған оттары алыстан көрінген пойызда келді. Стансадағы қалық жүктерін көтеріп, вокзал алдына шықты. «Міне, қазір жүресің», деді Дүйсен менің қолымдан ұстап. «Бақытты бол, қанатыңды кең жазып, талпын алтынай. Еш демеден қаймықпа, самға ұшып, оқи бер, оқи бер. Қан енді, балапан шашыңнан айналайын-ау. Бері бұрылшы, маңдайыңнан сүйейін. Ал енді сапарың оң болсын». Вагонның баспалдағына шығып, кейін бұрылып қарасам, Дүйсен сау қолын ұсынып, ұмтыла беріп еді, пойыз орнынан қозғалып, жылжи жөнелді. «Қош бол, алтынай, қош бол, шырағым», деп дауыстады ол. Ал мен болсам, «Қош ағай, айналайын ағай» деген сөзді айта алмай, көзіме жасыр күліп, көңіліме ән келе берді. «Жас шелек жайып шаттанған, алысқа сапар аттанған,
қимылдап пойыз баратқандей, мүлдіреп көзден жастамған. Ай, ай, қош бол, ағай, алғашқы ұстазым, қош бол, алғашқы мектебім, қош бол, менің балалық шағым. Құрметті оқушыларым, өздеріңізде біліп отырған боларсыздар, бұл жастайынан жетімдіктің зарын тартып, тағдырының теперішін әбден көрген Алтынайды ұстазы Дүйсеннің Ташкентке оқуға шығарып тұрған сәтінен үзінді болатын. Ендеше біз бүгінгі сабағымызда осынау тамаша шығармаға көрік берген кейіпкерлер жүйесін талдап, жинақтап даралайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен кейіпкер дегеніміз кім? Даралау және жинақтау дегеніміз не деген сауалға жауап алу үшін экранға назар аударайық. Кейіпкер дегеніміз көркем шығармада суреттелетін оқиғаға қатысушы адам, әдеби образ. Көркем шығармадағы кейіпкердің мінез құлқын, сырт келбетін, іс әрекетін, ішкі психологиясын және қоршаған орта туралы түсініктерін жинақтау арқылы суреткер образдың жалпы бітімін, тұлғасын, ішкі ерекшелігін ашып, мінезін даралайды. Ал енді типтік бейне адамдарға тән жалпы мінездерді бір адамның бейнесіне жинақтау арқылы жасалады. Қымбатты оқушыларым, мінекей біз өздеріңізбен бірге кейіпкер туралы теориялық біліммен таныс болдық. Енді шығармадағы кейіпкерлер әлеміне тоқталайық. Өздеріңізде жақсы білесіздер, шығарманың басты кейіпкерлері Дүйсен мұғалім және оның шәкірті академик Алтынай Сүлейменова. Сондай-ақ шығармада жанама кейіпкерлер ретінде автор, Алтынайдың аға жеңгесі, Қартаңбай ақсақал мен оның кемпірі Сайқал, Сатымқұл мен Кераяқ, Қадірменді қонақтар, ауыл балалары берілген. Осы шығарманың басты кейіпкері Дүйсен мұғалім. Жазушы Дүйсен мұғалімнің қарапайым ғана болмысы болса да, оның ізгілікке толы кең жүрегін, адами асыл қасиеттерін Алтынайдың ойымен тамаша суреттеп жеткізеді. Ондағы мақсаты айналамызда жүрген кез келген адамның жақсылығын көріп, уақытында қадір қасиетін біліп, оның жақсылығын айтып жүру болып табылады. Қазір шығармадағы кейіпкерлерге соның ішінде Дүйсеннің даралық сипатына қатысты алғашқы тапсырмамызға кезек берейік. Бұл тапсырмада сіздер үзінділер бойынша оқиғаны, ондағы Дүйсеннің даралық сипатын анықтайтын боласыздар. Қанекей, үзіндіні бірге оқиық. Суық түскенше суды қол ұстасып кешіп өтіп жүрдік. Кейін сирағымыз қақсап, майда балалар шыдағысыз болғанда, Дүйсен олардың бірін арқалап, бірін құшақтап өткізіп жүрді. «Жайнаған көзіңнен айналайын», деді ол мені еркелете. «Оқуға өте құштарсың. Әттең, қолымнан келіп сені үлкен шаһарлардың бірінде оқытсам, ә? Адам боп шығар едің». «Мен балаларға бүгін келемін деп уәде берген едім», деді Дүйсен. «Ертең сабақ бастауым керек». Тапсырманы орындап болсаңыздар, әдеттегідей дұрыс жауапты білу үшін экранға назар аударайық. Өздеріңізде байқаған боларсыздар, алғашқы үзіндіде мектепке барар жолдағы арналы судың қысқы машақаты, сол машақаттан балаларды құтқарам деп жүрген Дүйсен ұстазды көреміз. Дүйсеннің бұл әрекетінен қамқор, жанашыр, табанды, шыдамды жанның болмысын көруге болады. Ал енді екінші үзіндіге назар аударыңыздаршы. Бұнда да
көпір сымақ, яғни автор тілімен айтқанда, аттағыш салып жатқанда, алтынайдың аяқ тамыры тартылып қалады. Қыстың қау көзі қырауға қарамай, дүйсен шинелін шешіп, алтынайдың үстіне жауып, оның аяғын уқалап, тамырын жазып береді. Бұл оқиғадан дүйсеннің мейірбан, қамқор, ұстаздық ұлы жүрекке ие жан екенін көреміз. Ал енді үшінші үзіндіде әрбір ай сайын дүйсен райкомға барылатын. Сол райкомнан келе жатқан кезде қысқы түнде оны қасқыр қамайды. Сол қасқырдан аман есен оралған кезде қартаң баяқ сақал, неге ертең шықпадың дегенде, мен балаларға уәде бергемін, сабақ бастауым керек деген оқиғадан дүйсеннің уәдеге берік жауапкершілігі мол адам екенін көреміз. Мінекей, бұның барлығы да дүйсеннің даралық сипаты. Жалпы шығармада автор адамдардың осындай даралық сипаттарын жинақтап, халықтың бір адамдардың болмысын көрсетуді типтік бейне дейміз. Ендеше типтік бейнеге қатысты келесі тапсырмамызға көшейік. Мына кейіпкерлер арқылы қандай типтік бейне жасалғанын анықтаңыз. Үзіндіні бірге оқиық. «Мұның жаспасын не қыласың?» деді жеңге малқына. Бұған ұқсаған жалаң аяқ қу жетмек түгіл, нанды нана деп ерге өскен атанасы барларда оқымаяқ жүр ғой. Ана ертіп жүрген балаларыңды оқыта бір, бұнда шаруаң болмасын. Бұл әрине алтынайдың жеңгесінің сөзі. Ботам, мына бірін қолына көтеріп, бірін арқалап балапан ерткен күркө тауық сияқты неме кім өзей, деп қамшысымен түрте өтетін еді. Онда екіншісі атын тебіне беріп, атаңның көрі, әйел болса тоқалдыққа алатынның өзі ғой деп, қар-қар күліп кететін. «Ей, қыз, келе ғой зекетім, даладағы сорпадан құйып іше ғой, садаған кетейін» деді. Жеңгемнің бүйтіп өп өтіріп көлгірсігені ұнаған жоқ. Мұнысы несі деп ішімнен таңырқандым. Біраздан кейін келгендерді аттандырып жіберіп, мені қайтадан жетмек деп жерден алып жерге салды. Тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Алғашқы үзіндідегі алтынайдың адуынды жеңгесінің сөзінен «Оқудың қадырын білмес надан жұрттың және жетімді жылатқан қатыгез елдің жинақ болмысын көруге болады». Ал енді екінші үзіндідегі ауыл адамдарының дүйсенді келемеждеп күлетін оқиғасынан «Оқудың қадырын білмес надан әрі дарақы қал жақпас, өзінің басындағы лапылдап жанып тұрған отты көрмей, біреудің басындағы сөніп қалған шоқты көретін ойсыз жұрттың жинақ болмысын көреміз». Ал енді үшінші үзіндіде қараңыздаршы, көлгірсіп тұрған тағы да алтынайдың жеңгесі. Оның іс-әрекетінен малғұмар, мақтан сүйгіш жұрттың екі жүзділігінің жинақ болмысын көруге болады. Мінекей осы үзінділерге қарап, қадірді білмес қатулы заманда өмір сүрсе де, қиындыққа мойынмай, табандылық танытып, алға жүзген, дала қоңырауы болып, қырғыз баласының зердесіне білім нәрін төкпек болған дүйсеннің үлкен ерлік кетолы шежірелі жолын көреміз. Түсіне білген адамға әрине бұл нағыз ұстаз жолы, нағыз ұлылық жолы, нағыз адамдық жолы. Шығарманың айтпақ болған ойы да көтерген мәселесі де осы. Ендеше, құрметті достарым, қазір біз шығармада көтерілген мәселелерді ұлттық мүдде тұрғысынан ашатын боламыз. Ол үшін ұлттық мүдде туралы мына бір мәліметке назар аударайық. Ұлттық мүдде тәуелсіздіктің нығаюы, жеріміздің тұтастығы, тіліміздің дамуы, дініміздің сақталуы, салт-дәстүріміздің өркендеуі және ұлттық болмысымыз сияқты қасиеттерге ие. Ендеше ұлттық болмысқа қатысты келесі бір тапсырмаларымызға көшейік.
үзіндіде көтерілген мәселені ұлттық мүдде тұрғысынан ашып көрсетіңіз. Үзінділерді бірге оқиық. О, аты түскір жерге кірсін, басыңның садағасы, деді қартаңбай. Осынша жасқа келіп, атсызда жүргенмін, сөз емес. Айналайын кеңес тұрғанда, тағыда атты болармын. Мен балаларға бүгін келемін деп уәде берген едім, деді Дүйсен. Ертең сабақ бастауым керек. Мен сендерге балалар әріп жазуды, сөз, сан жазуды үйретемін. Өзім не білсем, соны оқытамын, деген еді Дүйсен. Айтқанындай, ол білгенін аямай, әр қайсымыздың үстімізге үйіріліп, қалам ұстаудан бастап үйретіп, біз түсінбеген саяси сөздерге шейін түсіндіріп, жанын сала оқытуға әрекеттенді. Біз оның білімінен көрі, осындай адамгершілігін, бізге деген ілгері ниет, жақсы тілегін бала болсақ та бағалап, қатты құрметтейтін біз. Тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Алғашқы үзіндіге назар сап қараңыздаршы. Бұл атын қасқыр жеп кеткен кездегі қартаңбайдың айтқан жауабы. Бұдан біз ұлттық болмысымыз соның ішінде қазақи тектілік пен адами кеңпейілділікті көреміз. Ал енді екінші үзіндіден ұлттық болмысымыз соның ішінде уәдеге беріктік, жауапкершілік сияқты қасиеттерді тануға болады. Ал енді үшінші үзіндіде ұлттық болмыс соның ішінде адами ыждахаттылық пен ұстаздық ұлылықты байқасақ, ал төртінші үзіндіден ұлттық болмыс соның ішіндегі адами кеңдік, руханият мәселесін тануға болады. Құрметті менің зейінді оқушыларым, мінекей біз шығармада көтерілген мәселелерді ұлттық мүдде тұрғысынан қарастырдық. Ал енді заманымызда не болса да, қандай бір дауыл тұрса да, ең бастысы ғасырлар бойы халқымыздың қанына сіңген уәдеге беріктік, жауапкершілік, адами ыждахаттылық, руханият сияқты асылдарымыздан айнымасақ, ұлттық мүддеміз де мәңгілік әрі тұрақты болары сөзсіз. Сонымен біз бүгінгі сабағымызда көркем шығармадағы кейіпкерлер жүйесін жинақтап дараладық, және де әдеби шығармадағы көтерілген мәселелерді ұлттық мүдде тұрғысынан ашып көрсеттік. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы екі нүктенің ара қашықтығы. Бүгінгі сабақта кеңістіктегі екі нүктенің ара қашықтығын табуды үйренесіз. Алдымен өткен сабақтағы ережені есімізге түсірейік. Кеңістіктегі тік бұрышты координаттар жүйесі деп, координаттар басы ортақ болатын өзара перпендикуляр координаттық түзулердің үштігін айтады. Есімізге түсірейік, мұндағы О нүктесі бұл координаттар басы, OX абсисса осы, OY ордината осы, OZ аппликата осы. Ал және сәйкесінше OX, Y, OX, Z, OY, Z бұл координаттық жазықтықтар болып табылады. Жазықтықта екі нүктенің ара қашықтығы келесі формуламен өрнектелетіні дәлелденген болатын. Яғни A1, A2 нүктелерінің ара қашықтығы түбір астында олардың сәйкес координаттарының айырмасының квадраттарының қосындысына тең. Теорема. Кеңістікте A1, A2 нүктелерінің ара қашықтығы келесі формуламен өрнектеледі. Балалар, формулаға мұқият қараймыз. A1, A2 нүктесінің ара қашықтығы түбір астында олардың сәйкес координаттарының айырмасының квадраттарының қосындысына тең. Сонымен теореманы дәлелдейік. Бізде A1, A2 нүктесі берілген.
Осы нүктені қосатын кесінді бір мезгілде үш координаталық оскеде параллель болмайды. Олай болса, бұл кесіндіні біз OZ өсіне параллель емес деп есептейік. Олай болса, біз A1, A2 нүктелерінің OX, Y жастығындағы проекцияларын қарастырайық. Яғни, A1 нүктесінің проекциясы бұл A1 штрих, A2 нүктесінің проекциясы A2 штрих болсын. Біз A1, A2 нүктелерінің арақашықтығын табатын формуланы дәлелдегелі жатырмыз. Ал енді қарайық, бізде A1 нүктесінің координатасы ол X1, Y1, Z1 болса, онда осы нүктенің OX, Y жастығындағы проекциясының аппликатасы 0-ге тен болады. Дәл солай, A2 нүктесінің координаттары X2, Y2, Z2 болса, бұл нүктенің де OX, Y жастығындағы проекциясының аппликатасы 0-ге тен. Яғни X2, Y2, 0 болады. Ал енді, біз A1 нүктесінен A2, A2 штрих кесінісіне перпендикуляр түсірейік. Яғни, бұл перпендикулярдың табаны A нүктесі болсын. Енді біз мұна үшбұрышты қарастырайық. Яғни, A1, A, A2. Мұндағы A бұрышы бізде тік бұрыш. Олай болса, осы тік бұрышты үш бұрышта A1, A2-нің квадраты, яғни гипотенузаның квадраты, A1, A-ның квадраты қосылған A, A2-нің квадратына тең. Яғни, Пифагор формуласы орындалады. Ал бұдан бізде A2. A нүктесі A2 нүктесінің проекциясының бойында жатқандықтан, олардың абсциссасы мен ординатасы тең болғандықтан, A2 кесіндісінің ұзындығы сәйкесінше Z2-ден Z1-ді алып, модулін алғанға тең. Ал A1 A-ның квадраты. Яғни A1 A дегеніміз не? Бұл A1 A кесіндісінің ұзындығы олардың сәйкесінше проекциясының, яғни A1 штрих, A2 штрих кесіндісінің ұзындығына тең. Олай болса, біз бұл кесіндінің квадратын осы жазықтықта қалай есептеуші едік? Әрине, ол бізде жаңаға айтып өткеніміздей жазықтықтағы екі нүктенің арақашықтығының формуласымен есептеледі. Олай болса, A1 A-ның квадраты бұл сәйкес координаттарының квадраттарының айырмасының квадраттарының қосындысына тең. Онда дәл осы теңдіктерді апарып орнына қоятын болсақ, яғни A1 A2 нүктелерінің арақашықтығы түбір астында олардың сәйкес координаттарының айырмасының квадраттарының қосындысына тең. Сонымен тапсырма орындап көрейік. Келесі нүктелерден координаттар басына дейінгі қашықтықты табыңыз. Бізге A және B нүктелері берілген. Олай болса, біз екі нүктенің арақашықтығын табатын формуланы есімізге түсіріп жазып қоямыз. Ал енді есепті шешуге көшеміз. Бізде координаттар басы бұл O нүктесі. O нүктесінің координаттарын бәріміз білеміз. Бұл 0, 0, 0 кете. Енді мінекей A нүктесінің координаттары бұл 3, 4, 0. A нүктесінен O нүктесіне дейінгі арақашықтықты табу үшін мына формуладағы X2, X1, Y2, Y1, сондай-ақ Z2, Z1 координаттарының сан мәнін орнына апарып қоямыз. Сонда 3 азайтылған 0 сыртында квадраты. Дәл солай 4 азайтылған 0-дің квадраты, 0 азайтылған 0-дің квадраты. Яғни формуладағы X2, X1-дің, яғни сәйкес координаттарының сан мәндерін апарып қойдық. Және оны есептеу барысында түбірдің астында 9 қосылған 16, ол дегеніміз түбір астында 25, одан 5 шығады. Сонымен A нүктесінен координаттар басына дейінгі қашықтық ол 5 кете. Ал келесі дәл осылай B нүктесінен O координаттар басына дейінгі қашықтықты табамыз. Дәл осы формулаға координаттарды сәйкесінше апарып қоямыз. Және оларды есептейміз. Сонымен түбір астында бізде 1 қосылған 4, қосылған 4, ол дегеніміз 9. Сонымен түбір астында 9-дан 3 шығады. Мінекей балалар, біз 2 нүкте берілген, осы 2 нүктеден координаттар басына дейінгі арақашықтықты есептедік. Ол бізде OA 5-ке тең, және OB 3-ке тең.
Келесі тапсырма. С және Б нүктелерінің қайсысы координаттар басына жақын орналасқан? Бізге С нүктесінің координаттары берілген, ол 3, 1, 5 кетен, Б нүктесінің координаты 1, минус 1, 6 кетен. Енді біз 2 нүктенің арақашықтығын табатын формуланы тағы да көз алдымызға жазып қойдық. Енді осы формуладағы координаттардың сәйкесінше мәндерін орна қойып есептейміз. Яғни қайсысы жақын орналасқан білу үшін біз осы екі нүктенің координаттар басына, яғни О нүктесіне дейінгі арақашықтықты тағда табуымыз керек. Ол үшін біз, мінекей алдымен О-С, бұл С нүктесінен координаттар басына дейінгі қашықтық. Бізде О нүктесінің координаттары 0,0,0 болғандықтан, біз осы С нүктесінің координаттарын ғана квадраттадық. Сәйкесінше есептеуді орындаймыз, сонда бізде түбірасында 35 шықты. Дәл осылай Б нүктелерінің координаттарын есептейміз. Балар тағы да қайталап айтам, мұнда О нүктесі бізде координаттар басы болғандықтан, О нүктесінің координаттары 0,0,0 кете. Сондықтан біз осы Б нүктесінің координаттарын өзін ғана квадраттадық. Сонда түбірасында бізде 1 қосылған 36, ол дегеніміз түбірасында 38-ге тең болды. Енді біз осы екі санды салыстыруымыз керек. Әрине, түбір астында 38, бұл түбір астында 35-тен үлкен. Олай болса, бізде мынау кіші аралық, яғни Б нүктесінен О координаттар басына дейінгі қашықтық түбір астында 38-ге тең, ал С нүктесінен координаттар басына дейінгі қашықтық бұл 35-ге тең, демек ең жақын орналасқаны бұл С нүктесі. Келесі тапсырма. А нүктесі OX, OY, OZ координаттық түзулерінен қандай қашықтықта жатады? Бізде А нүктесінің координаттары берілген, ол 1, минус 2, 3. Суретке мұқият қараймыз. Суретте түкбұрышты координаттар жүйесінде А нүктесі бейнеленген. Ал енді осы нүктенің координаталық осьтерге дейінгі қашықтықты анықтауымыз керек. Ол үшін біз, мінекей, AX, AY, AZ нүктелерін анықтайық. Бұл қандай нүктелер? Әрине, бұл А нүктесінен OX осінеге түсірілген проекциясы, яғни AX дегеніміз. Оның координаттары бізде 1, 0, 0. Неге? Себебі OX осінде жатқан нүктелердің ординаты мен аппликатасы 0-ге тең болады. Дәл осылай AY нүктесінің координаттарын анықтайық. Бұл AY. А нүктесінің OY осіндегі проекциясы, яғни бұл нүктенің абсциссасы мен аппликатасы 0-ге тең, ал Y-ы осы А нүктесінің минус 2-ге тең. Ұқсас болады. Дәл осылай біз AZ-ті анықтаймыз. AZ-ті әрине бұл нүктенің абсциссасы мен ординатасы 0-ге тең болады, ал аппликатасы 3-ге тең. Бұдан кейін біз енді А нүктесінен AX нүктесіне дейін, яғни осы екі нүктенің ара қашықтығын анықтаймыз. Мінекей координаттарын жазып алдық, олай болса, біз осы нүктелердің жаңағы формулаға сәйкес координаттарын қою арқылы есептейміз. Яғни, мінекей AX нүктесі 1, азайтылған 1, ол бізде 0, келесі 0, азайтылған минус 2, ол минус 2-нің квадраты, келесі 0 азайтылған 3, ол бізде 3-тің квадраты, минус 3-тің де квадраты. Сонымен бізде 4 түбірасында 4 қосылған 9, ол дегеніміз түбірасында 13-ге тең. Келесі А, АY. Мінекі АY нүктесінің координаттары міне, А нүктесінікі 1, минус 2, 3. Демек, сәйкес координаттарын қою арқылы біз жаңағы формулаға сәйкес координаттарын қоямыз. Сонда түбірасында 1 қосылған 9, ол дегеніміз түбірасында 10 болды. Енді дәл осылай біз А, АЗ кесіндісінің ұзындығын анықтаймыз. Ол дегеніміз тағы да формулаға сан мәндерін апарып қоямыз, сонда бізде түбірасында 5 шықты. Сонымен біз А нүктесінен сәйкес OX, OY, OZ координаталық осьтеріне дейінгі қашықтықты есептеп таптық. Ол бізде түбірасында 13, түбірасында 10 және түбірасында 5-ке тең болды. Келесі тапсырма. Бізде А, Б, С нүктелері 3 бұрыштың төбелері болса,
Онда үш бұрыштың түрін анықтаңыз. А, Б, С нүктелерінің сәйкес координаттары берілген. Яғни А нүктесінің координатасы 0, 0, 2, Б нүктесінің координатасы 0, 2, 0, С нүктесінің координатасы 2, 0, 0. Алдымен бұл нүктелерді мен координаталық жүйеде салып көрсетейін. Мінекей балалар, А нүктесі бұл абсциссасы мен ординатасы 0-ге тең болса, демек ол OZ осінде жатады. Келесі Б нүктесіне қарайық. Б нүктесінде бізде абсциссасы мен аппликатасы 0-ге тең, демек 2 нүктесінде, яғни OY осінде 2 нүктеде жатады. Келесі С нүктесін қарайық. Бізде оның ординатасы мен аппликатасы 0-ге тең, демек OX осының бойында жатады. Мінекей, енді бізде пайда болған А, Б, С үшбұрышына қарайық. Осы үшбұрыштың біз түрін анықтауымыз керек. Әрине ол үшін біз олардың әрбір қабырғасының ұзындығын анықтауымыз керек. Біз мінекей А, Б қабырғасын анықтайық. А, Б қабырғасын табу үшін бізде А, Б нүктелерінің координаттары берілген. Сәйкесінше жаңағы екі нүктенің ара қашықтығын табатын формулаға сан мәндерін апарып қою арқылы есептейміз. Сонда бізде түбір астында 8-ге тең болды. Яғни А, Б, С үшбұрышының А, Б қабырғасы түбір астында 8-ге тең. Дәл осылай мінекей А, С қабырғасын да есептейміз. А, С қабырғасы бізде тағы да нүктелердің сан мәндерінің координаттарын қоятын болса, онда түбір астында тағы да 8-ге тең. Ал енді дәл осылай біз тағы да Б, С қабырғасының ұзындығын есептесек, ол да бізде түбір астында 8-ге тең. Демек А, Б, С үшбұрышының үш қабырғасы өзара тең. Ендеше бұл бізде дұрыс үшбұрыш. Мына суреттен қарап та бірден айтуға болады, бірақ біз бүгін өтілген тақырыбымызға байланысты екі нүктенің ара қашықтығын табу арқылы әрбір қабырғаның ұзындығын есептеп көрсеттік. Сонымен бүгін біз кеңістіктегі екі нүктенің ара қашықтығын табатын формуланы білдік және осы формуланы қолданып есеп шығаруды үйрендік. Бүгінге осы, сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Еуропаның өзгеруіне Наполеон жорықтарының әсері. Бүгінгі сабақта Еуропадағы либералдық қоғамдық идеяларын таралуына Наполеон кодексінің тигізген әсерін бағалайсыздар. 1804 жылғы жарғы бойынша Наполеон француз императоры деп жарияланды. Наполеонның жаулап алу жорықтары экономикалық қорды қажет етті. Үкімет елдегі кәсіпкерліктің дамуына мүмкіндік жасады. Ірі буржуазияға пайдалы мемлекеттік тапсырыстар беріле бастады. Наполеон елдің қаржылық жүйесінде реформалар жүргізді. Нәтижесінде 1800 жылы француз банкі құрылып, жаңа ақша бірлігі франк енгізілді. Наполеонның әкімшілік және құқықтық жаңа өзгерістері қазіргі мемлекеттің іргетасын қалады. Олардың негізінде бүгінгі қолданыста жүрген Наполеон кодекстері деп аталатын азаматтық, коммерциялық және қылмыстық кодекстер қабылданды. Олар феодалдық абсолюттік мемлекеттердің заңнамаларымен салыстырғанда әлдеқайда озық болды. Кодексте классикалық буржуазиялық модельдегі меншік қатынастары, мұрагерлік құқық, әйелдердің ерлерге жалдамалы жұмысшының қожайынға қатысты қатынастары бекітілген. Кодексте азаматтардың заң алдында тең екендігі, тұлғалар еркіндігіне және мүлкіне ар-ұят бостандығына қол сұғылмаушылық көрсетілген болатын. 19-шы ғасырдың алғашқы 10 жылдығында
француз экономикасының барлық саласы күрт дамыды. Әсіресе, өндіріс қатты қарқын алды. Мануфактурамен қоса, өндірістік машиналарда қолданысқа енгізілді. 1812 жылы тек тоқма өнеркәсібінің өзінде ғана 200-ден астам зауыт фабрикалар жұмыс істеп тұрды. 1800-1811 жылдар аралығында Лионда мата өндіру 3 есеге артқан болатын. Бұл машиналарды қолдану арқасында болған жетістіктер болып саналды. Жылдам даму тек жеңіл ғана емес, ауыр өнеркәсіп саласында да ілгері басу байқалды. Айтарлықтай даму Францияның ауыл шаруашылығында да көрінді. Наполеон шаруаларының төңкеріс жылдары қол жеткізген жерлерін ешқандай кедергісіз пайдалануына мүмкіндік беретін шарттарды бекітіп, реттеп берді. Бұл өз кезегінде жерді пайдалануды тиімді етті. Мал басының артып, ауыл шаруашылығында тауар санының артуы Францияның ішкі нарығының дамуына өзінің ықпалын тигізді. Нәтижесінде Еуропа елдерін бағындырып, жаңа жерлерді жаулап алған Наполеон ол аймақтарды Францияның тауарын өткізетін нарыққа айналдырған болатын. Еуропада капитализм дамуына жол ашқан Наполеонның жаулап алу жорықтары Еуропа мемлекеттеріне ақсүйек буржуазия мен зиялыларға басымдық беретін либерализм идеясының кең таралуына ықпал етті. Либерализм мемлекет тарапынан болатын барлық шектеулерге азаттық ұранын ұстанған болатын. Ол шексіз билік еленген монархтар билігіне және католик шіркеуінің жоғарғы тармақтарына қарсылықтан туындады. Либерализм монархияның құдіретті билік жүргізуіне қарсы болды. Ол шексіз билік еленген монархтар билігіне және католик шіркеуіне қарсылықтан туындады. Либерализм монархтардың құдіретті билік жүргізуіне қарсы болды және дін жалғыз ақиқат көзі деген ұстаныммен келіспеді. Оқушылар, енді либерализм ұстанымдарына тоқталып өтетін болсақ, адамның жаратылыс берген табиғи құқықтарын сақтау, еркін нарықтық экономика, тұрғындардың азаматтық құқыққа кепілдігі, заң алдында барлық азаматтардың теңдігі, парламентаризмді дамыту, мемлекеттің атқаруы тиіс міндеттерге сыртқы қауіптен шекараны сақтау, мемлекет ішіндегі әлеуметтік тәртіпті қолдау, жеке меншікті қорғау, мемлекеттік билікті заң шығарушы, атқарушы және сот қызметтеріне бөлу, үкіметтің халық алдындағы жауапкершілігі. XIX ғасырдың ортасында либерализм қоғамда маңызды көзқарасқа ие болып, адамдардың жағдайын жақсартатын әлеуметтік теорияның негізі болып саналды. Либералдар төңкерістік міндеттерді реформа әдістерімен шешуге ұмтылды. Олар жалпы халықтық сайлау, мемлекеттік істерде шешуде халықтың қатысуы, жергілікті биліктің дербестігі, әйелдердің теңдігі, алқабилер соты, салықты тең бөлу, сөз бостандығы, ар-ұят және еркін бас қосулар үшін күрескен болатын. Батыс Еуропадағы жетекші мемлекеттерге таралған либералдық идея индустриалдық қоғамның қалыптасуы мен дамуына ықпал етті. Либералдар феодалдық тәртіптің жойылуына, монархияның шектелуіне және парламенттік басқаруды енгізуге қол жеткізді. 19 ғасырдың ортасындағы либерализм теориясының көрнекті өкілдерінің бірі ағылшын философы және экономисі Джон Стюарт Милл болды. Ол азаматтық қоғамдағы істерге мемлекеттің араласпауы қажет деген либералдық ұстанымға сүйене отырып, оған өз дәйектерін келтірген болатын. Жеке тұлғалар өздеріне қатысты барлық істерді үкіметке қарағанда
қашанда жақсы атқарады. Еркін қауымдастықтар арқылы үлкен өндірістерді жеке тұлғаларға басқаруға беру, аса ауқымды қаржы мен жеке тұлғалардың ой өрісін өрістетіп, қабілетін арттырып, жан-жақты болуына септігін тигізеді. Үкіметтік қызмет барлық уақытта және барлығына бір сарынды болады. Егер үкімет қоғамның алуан түрлі талаптарын орындауды мойнына алса, және қызметке нағыз қабілетті адамдарды тартса, онда мемлекетте алуан түрлі бюрократия қалыптасып, оған елдегі барлық зиялылар шоғырланады. Ал қоғамның қалған бөлігі қалай және не істеу туралы кеңестер мен нұсқаулар күтеді. Бұл жағдайда қоғамдағы ең қабілетті әрі әділетті мүшелер бюрократия қатарына қабылдануға талаптанады. Нәтижесінде қоғам ең қабілетті бюрократиялық корпорацияға айналады. Сөйтіп қоғамның бір бөлігі басқаларды басқарып, жұмыс деген секілді қалыпты әдетке айналдырады деген болатын. Оқушылар, енді бүгінгі сабақты бекіту үшін тапсырмалар кезеңіне өтейік. Бірінші тапсырма: Наполеон кодексінде қамтылған заңның бағыттарын атаңыз. Жауабына келсек, Наполеон кодексінде азаматтық, коммерциялық және қылмыстық кодекстер қамтылған. Бұл кодекстерде меншік қатынастары, мұрагерлік құқық, жалдамалы жұмысшының қожайынға қатынастары бекітілген. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болды деп есептеймін. Екінші тапсырма: Азаматтық кодекс немесе Наполеон кодексінің жарыққа шыққан жылы 1809, 1804, 1815, 1812 жыл. Екінші тапсырманың жауабына келсек, Азаматтық кодекс немесе Наполеон кодексі жарыққа шыққан жылы бұл 1804 жыл болады. Оқушылар, сіздердің жауаптарыңыз да дұрыс болды деп есептеймін. Үшінші тапсырмаға келсек, азаматтық қоғамдағы істерге мемлекеттің араласпауы қажет деген ұстанымды жақтаған философ Томас Гоббс, Тарле, Миль. Үшінші тапсырманың жауабына келсек, азаматтық қоғамдағы істерге мемлекеттің араласпауы қажет деген ұстанымды жақтаған философ бұл Джон Стюарт Милл болатын. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болды деп есептеймін. Сонымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, Еуропадағы либералдық қоғамдық идеялардың таралуына Наполеон кодексінің тигізген әсерін бағаладыңыздар.
Сонымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Балалар, бүгін біз сабақта ересектерге коронавирустық инфекцияның таралуын тоқтатуға көмектесу үшін не істей алатынымыз туралы сөйлесетін боламыз. Мектептегі гигиена мен мінез-құлық ережелерін талқылайық. Біз мектепте бетперде тағуымыз керек. Бетперде бізді вирустан қорғайды. Қолды сабынмен жиі жуу керек. Жуылмаған қолыңызбен бетіңізді, мұрныңызды және аузыңызды ұстамаңыз. Қол – вирустың адамнан адамға жұғуының кең таралған тәсілі. Сондықтан қолды сабынмен жиі жуу – COVID-19 вирусының таралуын болдырмаудың маңызды әдістерінің бірі. Ең аз дегенде 1 метр арақашықтық сақтау маңызды. Түшкіру немесе жетелу кезінде ауызды және мұрынды бүгілген шынтақпен немесе қағаз майлықпен жауып, кейін қағаз майлықты жабық жәшікке тастауыңыз керек. Бір қаламмен және қарандашпен қолдануға болмайды. Сізде сабаққа қажетті барлық керек жарақтардың жиынтығы болуы керек. Егер сіз біреуге сызғыш берсеңіз, оны қайтадан қолданар алдында антисептикпен өңдеп алу керек. Егер де сен ауырып қалғаныңды сезсен, міндетті түрде ата-анаңа айт және үйде қалуға тырыс. Өйткені сен сыныптастарыңа жұқтыруың мүмкін. Өз хал жағдайыңызды бақылаңыз. Егер сізде мұрынның ағуы, жөтел немесе қызу болса, ата-анаңызға міндетті түрде айтыңыз. Жарайсыңдар, балалар. Деніміз сау болу үшін әрқайсымыз осындай қарапайым, бірақ өте маңызды ережелерді сақтауымыз керек. Он бірінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра және анализ бастамалары, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Мұхтар Әуезовтың Абай жолы роман эпопеясының тайғақта тарауы. Бүгінгі сабақта әдеби шығарманың мазмұнына талдау жасайсыз. Көтерілген мәселелерді қазіргі өмірмен байланыстырып, ұлттық мүдде тұрғысынан ашып талдайсыз. Көтерілген ғаламдық мәселелерді терең түсінесіз. Оқушылар, бүгінгі сабағымызда сіздер тайғақта тарауымен танысатын боласыздар. Алдымен осы тараудағы оқиғалар тізбегіне тоқтала кетейік. Бұл тарау Құнанбайды Меккеге шығарып салу, Дәркембайдың арызы, Абайдың шүкіманды кездестіруі және Абайдың шешімі деген бөлімдерден тұрады. Ендеше осы бөлімдерге қысқаша тоқтала кетейік. Бірінші бөлім – Құнанбайды Меккеге шығарып салу бөлімі. Бұл жолға Құнанбай бір жыл бұрын бекінген болатын. Бекінумен бірге былтырғы көктемнен бері қарай жаз бойы, күз, соғым кездері болсын, бәрінде қайта-қайта мал сатқызып, ақша жейіп әзірленіп келген. Дастархан басына отырмаса да, бұл үйге кіріп, Құнанбайдың жүрер алдында қасында отырып алғысы келген жақындар біртіндеп кіре түсіп көбейіп келе жатыр. Бұл өңірде әлі ешкім дәл осындай сапарға шығып көрмегендіктен, жасы 70-ден асқан Құнанбайдың қадамына уайым білдіргендер көп. Әсіресе Тінібек байдың келіні, Абайдың апасы Мәкіш қатты қиналып жүр. Ол шешесіне қосылып, інісінен жол жайын сұрады да, жолында ми қайнаған ыстық,
жалғыз тамшы суға зар қылатын, ат тұяғы күйетін меңіреу шөлде бар дегенді естігеннен кейін үнсіз жылап алды. Келесі бөлім Дәркембайдың арызы. Сонымен көктем күнінің түске жақындаған шағында екі қабат үйдің барлық астыңғы үстіңгі бөлмелерінен қалың жұрт ақтарылып шыға бастады. Көпшілігі қыр киімін киген ел адамдары, бірақ солармен қатар қаланың саудагер, шәкірттер, қалпе қазіреттер сияқты қонақтары да көп. Бұларға Құнанбай Тінібектің қолымен садақа бергізіп, бәрінің тегіс фатихасын алған. Енді осы топтың алдында Құнанбай өзі боп арбаға қарай келе жатқанда, бұл мінетін күйменің көлеңкесінде отырған бір-екі адам орнынан тұрып, Құнанбайға қарсы жүрді. Алыстан сәлем беріп, Құнанбайға тақап келген бұл екеуінің біреуі Дәркембай, екіншісі 10-11 жасар жас бала Дәрмен еді. Құнеке, алыс сапарға бет алып, Құдай жолына кетіп барады екенсіз. Кетерінде бұндағы бір шын мүсәпірдің арызын тыңдап кетсең, деп тосып отырек. Мына баланың арызы бар. Құдай үшін айтып бер деп, мені ертіп әкелді деді. Келесі бөлім Абайдың Шүкіманды кездестіруі. Осыдан 15-20 күн кейін Абай мен Ербол да елге қарай келе жатты. Екі жігіт Семейден шығып, күн бата бергенде Орда тауының шілікті кезең деген тұмсығына кеп ілінді. Бір қонатын жер болса, Орданың осы тұсында болмақ деп Бекейдің үйіне түседі. Үнсіз отырған Абайдың басы зеңіп, пысынай түсіп ұйқысы келді. Сонымен ас піскенше мызғып алмақ болып жантайып жатып қалды. Абай өзінің қанша ұйықтағанын білмейді. Түсінде Тоғжанды көріпті. Оянса, көрші үйде бір қыз Топай көк әнін айтып жатыр екен. Дауысы Тоғжанның дауысына ұқсайды. Түсі мен өңінің осылай байланысуын Абай аян деп ұққан. Сөйтіп ол қыздың кім екенін анықтау үшін Ерболды сол үйге жібереді. Ербол аздан соң келеді де, Құдай-ау, өзі емес, бірақ айнымаған Тоғжандай бір қыз отыр. Дәл егізінің сыңары деп аң-таң болды. Бұл отырған Бекейдің қызы Шүкіман еді. Абай алғашында қатты таңырқап, тіпті амандасып жатқан елдерді де байқамады. Жігіттер ертеңіне, елдеріне қайтты. Жол бойы олардың сөз қылғаны Шүкіман болды. Абай «Керім, керім» деп тамсанса, Ербол «Әй, керім, әй, керім» деп сүйсінді. Содан екі жігіт Шүкіманның есімін «Әйгерім» деп өзгертуді ұйғарды. Абай Әйгерімге ғашық болып, оны жар еткісі келетінін айтқанда, Ербол таңғалғанымен Абайды кінәлаған жоқ. Қайта оны қолдап, алдағы уақытта осы туралы қандай шешімді қалай жасайтынын туралы біраз әңгіме етті. Келесі бөлім Абайдың шешімі. Ордада туған байлауын Абай көпке шейін үй ішіне білдірмек емес еді. Әуелі Абай Ерболды жіберіп, жиреншені шақыртып алды. Жиреншені Әйгерімнің ауылына жіберіп, қыздың көңілін білді. Байлау бұл үш жігіттің арасында беріп боп бекінді. Сөз соған сайған соң, Абай жиреншеге сүйсіне отырып, ал енді іс еткен соң түгелет. Өзгеге салар ісім емес болса да, менің шешем сөзін тастар кісім емес. Әке болса түзде жүр. Енді анамның рұқсатында өзің сөйлесіп, өзің алып бер, деді. Ұлжан Абайдың бұл ісін мақұл көрген жоқ. Жиреншенің ұзақ сөзін аса бір ренішпен тыңдап, Абайды осында алып келуін тапсырды. «Абайжан, балам, ниетіңді ұғындым. Маған ақыл салыпсың. Жақсы ма осыным дейсің?» «Жақсы демеймін. Көп әйелдің бірі мен болғанда, сол көп әйелдің бірінен туған көп баланың бірі сен боп өсібең. Тәттімеді мағанда, жеңілмеді сағанда. Мен айтарымды айттым. Өзің ойлап, өзің шеш», деді. Абай жауап айтқан жоқ. Бірақ іс байлауы бөгелген жоқ. Осымен аз күндік аял болды да, Абай қайындайтын күнде жетті. Абай осы жерде анасына өзінің сүйіктісі Тоғжанға қоспағанын, қинап ділдаға қосқаны туралы айтқысы келіп еді, бірақ анасын аяп үндемеді. Осылай Абай өзінің ғашығы Тоғжанға ұсқысаған Әйгерімді жар етті.
Міне оқушылар, сіздер тайғақта тарауының мазмұнымен таныс болдыңыздар. Енді сіздерге тапсырмам. Берілген кестеге осы тарауда кездескен жаңа кейіпкерлерді орналастырыңыздар. Және осында көтерілген мәселелерді анықтаңыздар. Сонымен қатар, сіз үшін ең қызықты болған оқиға қандай оқиға? Іске сәт, орындаңыздар. Тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс жауап нұсқасымен салыстырыңыздар. Тайғақта тарауында кездескен жаңа кейіпкерлер. Мәкіш Абайдың апасы, Құнанбайдың қызы. Тінібек бай, Мәкіштің қайнатасы. Дәрмен Қодардың немере інісі, 10-11 жасар бала. Ербол Абайдың досы. Шүкіман Абайдың ғашық болған Бекейдің қызы. Осы тарауда көтерілген мәселелер қажылыққа сапар шегу, жер мәселесі және Абайдың ғашықтық сезімі. Сіз үшін қызықты болған оқиға. Оқушылар, әрқайсыңыз үшін әр түрлі оқиға қызық болуы мүмкін. Дегенмен, біз үшін қызықты болған оқиғаның бірі. Абайдың ғашықтық жолында анасының қарсылығына қарамастан, қыздың атастырылған жеріне қалың малын өтеп, шүкіманды жар етуі. Жақсы оқушылар, ендіше келесі тапсырмада осы тарауда көтерілген мәселелердің бірі қажылыққа бару мәселесі. Осы қажылыққа баруды өмір шындығымен қалай байланыстырар едіңіздер? Осы жерде сіздердің қосымша оқыған деректеріңіз қажет болатыны сөзсіз. Ал өздеріңізді тексеріп көріңіздер, іске сәт. Жауаптарыңыз дайын болса, дұрыс жауап нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Құнанбайдың қажылыққа бару мәселесі өмір шындығымен байланыстыратын болсақ, Құнанбайдың күні бүгінге дейін ел ісінде сақталып, аңызға айналып келе жатқан істерінің бірі Қарқаралыда мешіт салдыруы және қажылық жолымен Меккеге барып, ол жақта мұсылмандар түсетін үй тұрғызуы. Өмірінің соңына қарай бес парызды түгел орындап, Алланың разылығын алуды ойлаған Құнанбайдың қажылыққа баруға аңсары ауады. Бұл жөнінде Әрхам Кәкітайұлы өз жазбасында Құнанбай ел басқару ісін балаларына қалдырып, өзі тағат, ораза, намазға бой ұрып, үйінде отырып қалады. 71 жасқа келгенде барлық балаларын жинап алып, Құдай үйі Меккеге барып, талап қылып қайтайын деп едім, деп ақылдасады. Оған балалары да қарсы болмай, көп мал сатып, жеткілікті қаражат жинап береді, деп жазады. Құнанбай қажылыққа баруды біраз жылдар бойы ойластырады. Ол әр жыл сайын өзіне қаражатта жинастырады. Тіпті дүниесін мал-мүлкін бәрін Оспанға тапсырып, ел басқару ісін Абайға тапсырып, қажылыққа аттанады. Құнанбайдың Қарқаралыдағы мешіт салдыруы және қажылықта мұсылмандар түнейтін үй тұрғызуы өз мүддесі емес, халық үшін, сонда баратын адамдар үшін жасалған ұлт мүддесі деп әбден айталамыз. Жақсы оқушылар, сіздер әр тарауды оқыған сайын Абай бойындағы құндылықтарды, қасиеттерді танып келесіздер. Енді осы тарауда Абай бойынан қандай құндылықтарды байқадыңыздар? Үзінділерді оқып, Абай бойындағы құндылықтарды анықтаңыздар. Бірінші үзінді. Абай бұл түнді ұйқысыз өткізді. Әлі де кітап бетіне үңілуде. Үлкен үстел үстінде шалқасынан ашылып жатқан кітап бір емес әлденеше. Әр алуан тілдерде Абай жақсы ұғынатын Шағатай, түркі кітаптарымен қатар қиналып түсінетін араб, парсы және олардан гөрі әлі ауырынқырап тиетін орыс тіліндегі кітаптар. Екінші үзінді.
Майбасар мен Тәкежанның Дәркембайдың жағасына жабысып отырған қолдарын қатты жылып алып, серпіп жіберді. Келіппендер, арсыздар. Бұның сөзі әкемнің Құдай алдында жауап беретін сөзі. Дәркембай айтпасыңа болмаған шығар. Орайлы арызың болған соң, қысылшаң жерде айтсаң да айыптай алмаймын. Мен қарыздармын әкем үшін. Қарғамай қайта бер жарқыным. Сөзің жетті маған. Етім түгіл сүйегімнен өтті. Бар, қазір жүре беріңдер, деді. Дәркембайды сүйеп тұрғызды да, дәрменге қалтасынан 100 сом беріп, ол екеуін жөнелтіп салды. Үшінші үзінді. Семейден қайтқан Абайды туыстары жарқын жүзбен қарсы алды. Ол пейілді алдымен білдіріп, баласының бетінен ескеп, күліп қарсы алған Ұлжан өзі. Сол кеште Ұлжан мен Айғызды таң қалдырып, ерекше бір байлауын айтты. Онысы Күлбадан мен Әбіш екеуін қалаға апарып, орыс оқуына беру жайы. Әкелерін қатты сағынып, еркелеп отырған балалары Абайдың сөздерін қостап қойды. Ордада туған байлауын Абай көпке шейін үй ішіне білдірмек емес. Осы үзінділерде берілген Абай бойындағы құндылықтарды мына сызбаға орналастырыңыздар. Жауаптарыңыз дайын болса, жауап нұсқасымен танысыңыздар. Абай бойындағы құндылық. Білімге құштар болу, жаңашылдыққа талпыну. Және де келесі бір құндылық отбасына деген қамқорлықты көреміз. Абай бойындағы келесі бір құндылық ұлттық болмыс. Әкені құрметтеу, әке беделін көтеру және әдет-ғұрыпты ұстану. Автор танытқысы келген Абай бойындағы құндылықтарды ғаламдық мәселелермен байланыстыра аламыз ба? Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта әдеби шығарманың мазмұнына талдау жасадыңыздар. Көтерілген мәселелерді қазіргі өмірмен байланыстырып, ұлттық мүдде тұрғысынан ашып талдадыңыздар. Және көтерілген ғаламдық мәселелерді тереңінен түсіндіңіздер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – конус және оның элементтері, конустың жазбасы, бүйір және толық бетінің аудандары. Бүгінгі сабақта конустың бүйір және толық беті аудандарының формулаларын есеп шығаруда қолдануды үйренесіз. Алдымен конустың анықтамасына тоқталып кетейік. Тік бұрышты, үш бұрышты катетінен айналдырғанда шығатын фигура конус деп аталады. Суретте конус бейнеленген. А нүктесі конустың төбесі, О, Б конус табанының радиусы. Конустың төбесінен оның табан жазықтығына жүргізілген перпендикуляр конустың биіктігі болады. Яғни АО ол конустың биіктігі. Конус төбесі мен оның табанындағы шеңбердің кез келген нүктесін қосатын кесінді конустың жасаушысы деп аталады. АВ конустың жасаушысы. Келесі, конус пен жазықтықтың қиылысуы конустың бөлігі болуы мүмкін. Бұл жағдайда біз әртүрлі қималар аламыз. Яғни суретте көрсетілген. Конустың қайсы бір екі жасаушысын қамтитын екі түзу арқылы бір ғана альфа жазықтығын жүргізуге болады. Жазықтық
конустың табанын хорда бойымен, ал бүйір бетін екі жасаушы бойымен қиып өтеді. Жазықтық пен конустың ортақ бөлігі тең берілі үш бірш болады. Яғни суретте АПВ қимасы, яғни ол тең берілі үш бірш. Егер альфа жазықтығы конустың осы арқылы өтетін болса, онда қимада пайда болған үш бірш конустың осьтық қимасы деп аталады. АБС үш бірші осьтық қима. Енді конустың бүйір бетінің ауданы ол пи көбейтілген R көбейтілген L етен. Ал конустың толық бетінің ауданы ол пи көбейтілген R және көбейтілген L мен R-дің қосындысы. Мұндағы L конустың жасаушысы, R конус табанының радиусы. Енді тапсырмалар орындайық. Балалар конус тәрізді 10 мерекелік бас киім жасамақшы болды. Конустың диаметрі 10 сантиметр, биіктігі 12 сантиметр. Конус жасауға қанша сантиметр квадрат қағаз қажет екен табыңыз. Бұл жерде пиді шамамен үштеп алыңыз. Шешуі. Алдымен конустың суретін салайық. Осы жерден конус табанының радиусы 5 сантиметр болады. Өйткені есеп шартында диаметрі 10 сантиметр деп берілген. Оны екіге бөлеміз. 5 сантиметр. Енді SOB тік бұрышты үш бұрышынан, L жасаушысы гипотенуза рөлінде тұрғандықтан, Пифагор теоремасы бойынша L-дің квадраты R мен H-дің квадраттарының қосындысына тең. R 5-ке тең, жаңа анықтадық, ал H есеп шартында берілген 12-ге тең. Демек 5 пен 12-нің квадраттарының қосындысына тең. Бұл жерден L-дің квадраты 25 қосылған 144 тең болады 169, L 13-ке тең. Қанша қағаз кеткен білу үшін бізге конустың бүйір бетінің ауданы керек. Демек конустың бүйір бетінің ауданы ол PRL-ге тең. Сол кезде шамамен P-дің орнына 3-ті қоямыз, R-дің орнына 5-ті, ал L-дің орнына 13-ті қоямыз. Ол шамамен 195 сантиметр квадрат. Енді осындай 10 бас киім жасайтын болғандықтан оны 10-ға көбейтейік. Сол кезде шамамен 1950 сантиметр квадрат шығады. Жауабы мерекелік бас киім дайындауға балаларға шамамен 1950 сантиметр квадрат қағаз керек. Енді мынадай тапсырма қарастырайық. Конустың биіктігін дәл 2-ге бөлетін табанына параллел қиманың радиусы 4,5 сантиметр. Конустың биіктігі 12 сантиметр болса, оның толық бетінің ауданын табыңыз. Шешуі. Суретке назар аударыңыз. Конус берілген. Және конустың биіктігі S10-ы дәл 2-ге бөлетін табанына параллел бір бетта жазықтығы жүргізілген. Сол кезде қима дөңгелек пішінде болады. Енді SOA үш бұрышын және SO1A1 үш бұрыштарын қарастырайық. Бұл екі үш бұрыш, ұқсас үш бұрыш болады. Өйткені S бұрышы екеуіне ортақ, ал SOA бұрышы мен SO1A1 бұрыштары тең, өйткені олар 90 градустан. Демек, бұл екі үш бұрыш ұқсас болады. Енді үш бұрыштардың ұқсастығының қасиеті бойынша олардың сәйкес қабырғалары пропорционал болады. Яғни S10-ның S11-ге қатынасы OA-ның O1A1-ге қатынасына тең. S10-ның S11-ге қатынасы 2-ге тең. Есеп шартында берілген дәл ортасы арқылы деп. Сондықтан OA-ның 4,5-ке қатынасы 2-ге тең. Яғни O1A1 ол есеп шартында берілген 4,5-ке тең. Осы жерден О аны табатын болсақ, 4,5-ті 2-ге көбейтеміз, 9 сантиметр. Яғни, конус табанының радиусын таптық. Енді
С, О, А үш бұрышынан, тік бұрышты үш бұрыш болғандықтан, С, А-ны табатын болсақ, Пифагор теоремасы бойынша, С, А-ның квадраты, С, О мен, О, А-ның квадраттарының қосынысына тен. С, О, ол бейіктік есеп шартында берілген 12 деп, ал О, А-ны жаңа таптық. Демек, 144 қосылған 81. Сол кезде S A-ның квадраты 225-ке тең, S A 15 сантиметр. S A ол конустың жасаушысы. Енді конустың толық бетінің ауданын табамыз. P R көбейтілген жақшаның ішінде L қосылған R. R-дің орнына 9-ды, L-дің орнына 15-ті қоямыз. P көбейтілген 9 көбейтілген 15 қосылған 9. Есептеулер нәтижесінде толық бетінің ауданы 216 пи сантиметр квадрат. Жауабы конустың толық бетінің ауданы 216 пи сантиметр квадрат. Келесі, мына тапсырмаға назар аударыңыз. Оқушылар өрт қауіпсіздігіне арналған суреттегідей конус тәрізді шелектің сыртын сырламақшы болды. Шелектің диаметрі 30 сантиметр, биіктігі 35 сантиметр. 100 сантиметр квадрат ауданға 20 грамм сыр кетеді. Осындай 8 шелекті сырлауға қанша килограмм сыр кетеді? Бұл жерде пиді шамамен 3 деп алыңыз. Шешуі. Яғни бізге надай конус тәрізді дененің бүйір бетінің ауданын табу керек. Радиусы 15 сантиметр, өйткені есеп шартында диаметрі 30 сантиметр деп берілген. Келесі, S, O, B үш бұрышынан S, B-ның квадраты, O, B мен S, O-ның квадраттарының қосынысына тен. Сол кезде O, B-ның орнына 15-ті, ал S, O-ның орнында 35-ті аламыз. Өйткені есеп шартында биіктігі 35 сантиметр деп берілген. Сол кезде олардың квадраттарының қосындысы 1450 кетен. S, B, 5 көбетілген түбір астында 28 кетен. Осы жерден бүйір бетінің ауданын табатын болсақ, P көбетілген R көбетілген L. Сол кезде шамамен 3 көбетілген 15 көбетілген 5 түбір астында 28. Есептейтін болсақ, бұл жерден шамамен 1713 бүтін 15 сантиметр квадрат шығады. Осындай 8 шеректі сырлау үшін, демек бізге 13708 сантиметр квадрат ауданды сырлау керек. Ал 100 сантиметр квадрат ауданға 20 грамм сыр кететін болғандықтан, 13708-ді 100-ге бөліп 20-ға көбейтетін болсақ, шамамен 2742 грамм. Ал оны килограммға айналдыратын болсақ, 2742 килограмм кетеді екен. Келесі, мынандай тапсырма қарастырайық. Конустың жасаушысы L, және ол табан жазықтығына альфа бұрышпен көлбеген. Конустың табан радиусын, биіктігін, осьтық қимасының ауданын, және бүйір бетінің ауданын табыңыз. Шешуі. Алдымен S, O, B үш бұрышын қарастырамыз. Бұл тік бұрышты үш бұрыш. Ал тік бұрышты үш бұрыштың бір сүйір бұрышының, яғни косинус альфа, ол іргелес жатқан катеттің гипотенузаға қатынасына тең. Сол кезде косинус альфа R-дің L-ға қатынасына тең. Осы жерден R тем болады L көбейтілген косинус альфа. Келесі, осы тік бұрышты үш бұрыштың сүйір бұрышының синусы қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасына тең. Яғни синус альфа H-тың L-ға қатынасына тең. Осы жерден H L көбейтілген синус альфа болады. Енді SAB осьтық қимасының ауданын табайық. Ол үш бұрыштың ауданын табу үшін алдымен AB табанының ұзындығын табайық. Ол AB OB-ның екі есесіне тең, сондықтан AB ол 2L косинус альфа болады. Енді AB-сы үш бұрышының ауданы 2-ден 1 көбейтілген AB көбейтілген H.
Сол кезде 2-ден 1 көбейтілген 2L косинус альфа көбейтілген H-тың орнына L синус альфаны қоямыз. 2 косинус альфа синус альфа ол синус 2 альфаның формуласын береді. Сол кезде 2-ден 1 L квадрат синус 2 альфа. Келесі, енді бүйір бетінің ауданын табайық. Ол PRL формуласымен анықталатын білесіздер. P көбейтілген R-дің орнына L косинус альфаны қоямыз. Сол кезде PL квадрат косинус альфа. Жауабы. Конустың табаны радиусы R L косинус альфаға тен. Биіктігі H тен болады L синус альфаға. Осьтік қимасының ауданы 2-ден 1 L квадрат синус 2 альфа квадрат бірлікке тен. Және бүйір бетінің ауданы PL квадрат косинус альфа квадрат бірлікке тен. Енді мына тапсырмаға назар аударыңыздар. Суретте конустың жазбасы берілген. Оның бүйір бетінің және толық бетінің ауданын табыңыз. Шешуі. Алдымен жазбаға назар аударсаңыздар, бұл жерде конус табанының шеңберінің радиусы берілген. Яғни ол 1,5-ке тең. Осы жерден конус табанының шеңберінің ұзындығын табатын болсақ, С тең болады 2 пи R. R-дің орнына 1,5-ті қоямыз. Сол кезде 3 пиге тен. Енді бұл шеңбердің ұзындығы АБ доғасының ұзындығына тен. Демек, АБ доғасының ұзындығы да 3 пиге тен. Енді бұл АБ доғасымен берілген мына жерде шеңбердің 4-тен 1 бөлігі тұр. Сол кезде бұл толық шеңбердің ұзындығы 4 көбейтілген АБ доғасының ұзындығы. Сонда 4 көбейтілген 3 пи ол 12 пиге тен. Енді бұл шеңбердің радиусын табатын болсақ, оны R2 деп белгілеп алатын болсақ, 2 пи көбейтілген R2 12 пиге тен. Бұл жерден R2 6-ға тен. Ал бұл радиус конустың жасаушысы болады. Сондықтан конустың жасаушысы L, яғни 6-ға тен. Енді конустың бүйір бетінің ауданын табамыз, яғни PRL формуласымен табылатын білесіздер. R-дің орнына берілгендегі 1,5-ті қоямыз, ал R-дің орнына жаңа табылған 6-ны қоямыз. Сол кезде 9 пи. Келесі, толық бетінің ауданы PR көбейтілген жақшаның ішінде L қосылған R. R-дің орнына 1,5-ті, L-дің орнына 6-ны қойып есептейтін болсақ, толық бетінің ауданы 11,125 пиге тен. Жауабы, конустың бүйір бетінің ауданы 9 пи квадрат бірлікке тен, толық бетінің ауданы 11,125 квадрат бірлікке тен. Сонымен, оқушылар, бүгінгі сабақта конустың бүйір беті және толық бетінің аудандарын табуға арналған есептер шығаруды үйрендіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында жүздескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Алаш қозғалысы және төңкерісшіл демократтардың саяси көзқарастары. Бүгінгі сабақта қазақ мемлекеттілігінің даму жолдары туралы ұлт зиялыларының қоғамдық саяси көзқарастарын салыстырамыз. Алдымен сабақ барысында кездесетін термин сөздердің анықтамасын түсініп алайық. Автономия. Бір мемлекеттің шеңберіндегі жеке ұлттың саяси жағынан өзін өзі билеуі жеке басқарушылық. Милиция – қоғамдағы меншік пен тәртіпті азаматтардың қауіпсіздігі мен дүние мүлкін сақтайтын құқық қорғау органы. Оқушылар, бүгінгі тақырыпты ашуымыз үшін 20-шы ғасырдың басындағы қазақ халқының ұлттық санасын оятуда ерекше рөл ойнаған Міржақып Дулатұлының «Оян қазақ» өлеңінің бір шумағымен бастамақпыз. Көзіңді аш, оян қазақ, көтер басты.
өткізбей қараңғыда бекер жасты, жер кетті дін нәшәрләп, хал харап боп, қазағым енді жату жарамасты. Алаш қозғалысы. Алаш қозғалысы халықтың қалыптасуындағы мыңдаған жылдық мемлекеттілік дәстүрін жаңғырту үшін күрес жолындағы ең маңызды кезеңі. Қазақ қоғамындағы көзі ашық, көкірегі ояу ұлтжанды азаматтарды алаш идеясы төңірегіне топтастырды. Алайда тарих тәлкегімен 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарынан 80-шы жылдарына дейінгі аралықта алаш қозғалысы ғылыми тұрғыдан зерттелмей ұмыт қала берді. Жарияланған басылымдар ұлтшыл буржуазияшыл деп бағаланылды. Алаш зиялылары Ресей империясының алдыңғы қатарлы оқу орындарынан білім алған парасатты азаматтар еді. Әр нәрсенің де бастамасы болатыны белгілі. Алаш қозғалысының да алғашқы іргетасы, алғашқы әрекеттері сонау 20-шы ғасырдың басынан басталды. Қазақ зиялылары саяси партия құру әрекетін бірінші орыс төңкерісі жылдарынан-ақ қолғала бастаған. 1905-1907 жылдардағы бірінші орыс төңкерісінің жеңілісі, бірінші дүниежүзілік соғыс, ақпан және қазан революцияларының ірі тарихи оқиғалардың бетбұрысы қазақ халқының қоғамдық саясының оянуына серпін мен қуат берді. Қазақстанның барлық өңірлерінде Омбы, Орынбор, Орал, Семей, Ташкент, Петропавл қалаларында социал-демократтық ұйымдар құрыла бастады. Бұл ұйымдар жергілікті халықты саяси өмірге тартылуын тездетті. Революцияға қатысқан халықты полиция аяусыз жазалап, қуғынға ұшыратып, абақтыға жауып түрмелерге қамады. Солардың қатарында көрнекті қазақ ғалымдары, қазақ өкілдері болды. Атақты Әлихан Бөкейхан да Ресей империясының бақылауында 1897 жылдан бастап болды. Оқушылар, енді бейне жазбаға назар аударыңыздар. Сонымен алаш қозғалысы 20-шы ғасырдың басындағы қазақ жерінің барлық өңірін қамтыған ұлт азаттық қозғалыс болды. Қозғалыс нәтижесінде қазақ зиялыларының бірнеше толқыны қалыптасты. Алаш зиялыларының қазақ даласында ұлттық идеяны негіздегені жөнінде тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев өзінің тарих толқынында кітабының «Алаш мұрасы және осы заманатты» тарауында 20-шы ғасырдың басында ұлттық бірлікті нығайту идеясын алға тартқан рухани зерделі игі жақсылар қазақтың ұлттық идеясын жасау міндетін өз мойнына алды деп көрсеткен болатын. Алаш партиясы сол кездің өзінде өз алдына жеке мемлекет болып, өркениетке жететін қазақ мемлекетін құруды аңсады. Қазіргі мемлекеттілігіміздің негізінде алаш идеясы қазақтың ұлттық бірлігі ойы қамтылған. Дала генерал-губернаторлығы революция жылдарындағы шыққан демократиялық баспасөз және әдебиет кітаптардың таралуына тыйым салды. Алайда шапшаң қимылдайтын дала зиялылары жаңа уақыт ағымы туралы хабарды тез таратты. Бұл туралы Әлихан Бөкейхан былай деп жазды. Қазақтардың шапшаң қозғаларындағының арқасында манифест қысқа мерзім ішінде күллі далаға тарап үлгірді. Барлық жерде қазақтар үлкенді кішілі съездерге жиналды, манифест оқыды, мемлекеттік думаға болашақта сайлау жүргізу мәселелерін талқылады. Ең алыс болыстардан қазақтар қыр қалаларына топ-топымен аттанды, онда өтіп жатқан қала митингілеріне қатысты. 1905 жылы желтоқсанда Орал қаласында қазақ облыстарының съезі өтті. Ондағы мақсат кадеттер үлгісімен қазақтардың саяси партиясын құру. Партия 1905 жылғы қазандағы екінші Николай жариялаған манифест бойынша қазақ халқының ұлттық мүдделерін қорғауға тиіс болды. 1906 жылы Семей қаласында екінші қазақтардың кезекті съезі өтті. Осы жылы мамыр айында кадет партиясының қазақ бюросын құруға шешім қабылданды. Ондағы қабылданған негізгі бағдарламаға толықтырулар енгізіліп, қоныс аудару саясатын тоқтату, дала өлкесінің жергілікті халықтың меншігі құқықтық мәртебесін беру, қазақ балалары үшін ұлттық мектептер ашу сияқты талаптар қойылды. 1906-1907 жылдарында алаш зиялыларының саяси белсенділігінің арқасында Ресей мемлекеттік думасына қатысатын болды.
Қазақ өкілдері Ресей мемлекеттік думасында халқының мұңын, жырын, сол кездегі өзекті мәселелерді көтере білді. Халқына адал қызмет атқарды. Орыс либералдық демократиялық баспасөз беттерінде қазақ зиялыларының мақалалары жиі жарияланып тұрды. Қазақ зиялылары осы уақытта газет шығаруға да талпыныс көрген болатын. Бірінші және екінші мемлекеттік думада дала өлкесінің депутаттары халықтың мүддесін қорғап белсенді жұмыс істеді. Мемлекеттік дума мінберінде сөз сөйлеп, патша үкіметінің өлкедегі отаршылдық саясатын өткір сынға алды. Жер мәселесі батыл көтеріліп, аграрлық реформаларға қатысты өз жобаларын ұсынды. 1907 жылғы реакцияшыл сайлау заңының шығуына байланысты қазақ өкілдері мемлекеттік думаға сайланбайтын болды. Сондықтан Әлихан Бөкейхан кадет партиясының мұсылман фракциясымен келісімдер жүргізуге міндеттенді. Алаш көсемдері билік тарапынан қуғынға ұшырап, түрмеге жабылып, қатырғыларға айдалды. Ол туралы Қазақ газетіне 1913 жылы алаш идеологы Міржақып Дулатұлының мына бір мақаласы айқын дәлел. 1905 жылдан бастап біздің халық басқа халықтар сияқты дербестігін, ұлттық тұтастығын ойлай бастады. Бостандыққа ұмтылған сол жылдары Семей облысындағы қозғалыс жетекшілері мен елді даму жолына бастаушы ұлт зиялылары қудаланды. Олардың біразы қамауға алынып, түрмеге жабылды. Басқалары Сібірге айдалды, қалғаны сенімсіз ретінде танылды деп жазды. Бұл дағдарыс үкіметке қарсы наразылық туғызып, 1917 жылы ақпанда Петроград жұмысшылары мен солдаттарының ақ патшаны құлатумен аяқталды. Патша үкіметі құлатылғаннан кейін уақытша үкімет атқарушы және заң шығарушы органды өзінің қолына алды. Ақпан төңкерісінің жеңісі ұлттық демократиялық өкілдері отаршылдық езгіден құтылатын сәт туды деп қуана қарсы алды. Алайда жаңа үкіметтің басқару әдістері мен саяси бағыты төңкеріске дейінгі патша үкіметінің саясатын жалғастырды. Уақытша үкімет жергілікті халықтың жағдайын жақсартпайды. Дегенмен біраз оң шаралар жүзеге асырылды. Тыл жұмысына алынғандар елге қайтарылды. Қазақтардан облыс комиссарлары тағайындалды. Қазақстанға жіберілген жазалау отрядтары қайтарылды. Ұлт зиялылары саяси белсенділігінің артуы 1917 жылы Орынборда Қазақ съезін шақырды. Съездің жер, дін, мәдени, қоғамдық, саяси, әлеуметтік, экономикалық және басқа да мәселелерді шешу жолдарын анықтауда маңызы зор болды. Алаш қозғалысының жетекшілері Қазақстан аумағына келген басқа да ұлт өкілдерінің теңдігін қорғады. Алаш зиялылары елді біріктіру мен сақтауда, оны нығайтуда ерекше біріктіруші күшке айналды. Алаш идеясының жаршысы Қазақ газеті өмірге келді. Газет 1913-1918 жылдары шығып тұрды. Ұлттық зиялы қауым Қазақ газетінің шығуымен бір тұтас саяси күшке айналды. Қазақ газеті ұлттық мемлекеттілікті қалпына келтіру идеясын барлық өңірлерге таратып, халықтың ұлттық сана сезімінің оянуына түрткі болды. Газет өз отанына адал берілген ұлт жанды азаматтарды тәрбиеледі. 1911 жылы Санкт-Петербургте алаш қозғалысының көрнекті қайраткерлерінің бірі Барлыбек Сырттанұлы болашақ мемлекет конституциясы Қазақ елінің жарғысы деп аталатын жобасын әзірледі. 1918 жылы қаңтарда белгілі қоғам қайраткері жазушы Жүсіпбек Аймауытов Абай журналының беттеріне алаш әнұранын жазған болатын. Ахмет Байтұрсынұлының қоғамдық саяси көзқарастары. 20-ші ғасырдың басындағы алаш көшбасшыларының бірі. 19-ші ғасырдың аяғы 20-ші ғасырдың басындағы саяси істердің белсенді қатысушысы. Қазақ газетін серіктестерімен бірге ұйымдастырушы. Өзінің 1905-1907 жылдардағы саяси белсенділігінің арқасында ерекше көзге түсті. Мысалы, Қарқаралы петициясын ұйымдастыруда және оны жоғарғы билікке жеткізуде алдыңғы қатарда болды. 1907-1909 жылдары саяси белсенділігі үшін қуғынға ұшырады. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ тілі мен ұлттық әдебиетінің белсенді түрде насихаттады және болашақта қалпына келтірілетін қазақ мемлекетінде лайықты орын алуы тиіс деп бағалады. Ахмет Байтұрсынұлының өз тілінде сөйлейтін және төл әдебиеті бар халық қана дербес өмір сүруге ұмтылуға қақылы екенін еш уақытта ұмытпау керек деді. Ахмет Байтұрсыновтың ел болашағын ойлаған
білім саласындағы, жастарды білімге тартып саласындағы көп деген айтылған пікірлері жеткілікті. Ол кісінің жастардың оқу тәрбие білімі түзелмей, жұрт ісі түзелмейді деген ұраны да бар. Бастауыш сыныптарда қазақ тілін, яғни ана тіліне ерекше мән беріп, бастауыш сыныптарда ана тілінде білім алу керек деген пікірі де айтылған. Осы жайында Ахмет Байдұрсынұлы, біз де өзгелер секілді тіліміздің амандығын сақталуын тілесек, алдымен ана тілінде, кейін өзге тілде оқытуға тиіспіз деді. Ол кейінгі жастарды болашақ мемлекет құрудағы ең бірінші білімнің, одан кейін мамандықтың иесі болуға шақырды. Сол тақырыпында былай деді. Біз өзгелерден кем болмау үшін білімді бай һәм қуатты болуымыз керек деді. Білімді болуымыз үшін оқу керек, қуатты болуымыз үшін бірлік керек, бай болуымыз үшін кәсіп керек деді. Ол үшін барлығымыз көп жұмыс істеуіміз қажет деген болатын. Міржақып Дулатұлының қоғамдық саяси көзқарастары. Міржақып Дулатұлы 1904 жылы Омбы қаласында Әлихан Бөкейхан мен Ахмет Байтұрсынұлымен кездесіп, өзінің саяси белсенділік өміріне атсалысты. 1907 жылы Санкт-Петербург қаласындағы Ульфат газетінің қосымша есебінде Серке газетін шығарды. 1909 жылы Қазанда өзінің әйгілі «Оян қазақ» өлеңі кітапшасы жарық көрді. 1917 жылы бүкіл қазақ съезін ұйымдастыруға атсалысты. «Оян қазақ» өлеңін замандастары ұлттық манифест деп атады. Автор поэтикалық түрде халықтың ауыр ахуалын көрсетіп, сонымен қатар осы қиын жағдайдан шығу жолдарын ұсынды. Осы кітапша жайында Семей округтік сотының прокуроры былай деп жазды. «Оян қазақ» кітапшасы мазмұны бойынша мемлекеттегі қалыптасқан қоғамдық құрылысты құлатуға шақыратын қазақ жастарына үндеу. Өлеңнің отаршылыққа қарсы мазмұны, сонымен қатар автордың халық арасындағы танымалдылығы үшін кітаптың барлық таралымы тәркіленді. Міржақып Дулатұлы «Оян қазақ» өлеңі үшін 1,5 жылға абақтыға қамалып, оның барлық жұмыстары тәркіленді. Тек басылым 1911 жылы Міржақып Дулатұлының Торғайға оралғаннан кейін қайта басып шықты. Бірінші тапсырма 1917 жылғы Орынбордағы бүкіл қазақ съезі ұйымдастырылды. Онда қаралған мәселелер сызбасын толтырыңыздар. Оқушылар, сіздер дұрыс жауап берді деп ойлаймын. Жауабы 1917 жылғы Орынборда бүкіл қазақ съезі ұйымдастырылды. Ондағы қаралған мәселелер жер мәселесі, дін мәселесі, қоғамдық саяси мәселелер, мәдени мәселелер, әлеуметтік, экономикалық және де басқа да мәселелерді шешу жолдары қарастырылды. Екінші тапсырмамыз. Кестедегі шығармалардың авторларын табыңыздар. Сіздер дұрыс жауап берді деп ойлаймын. Жауабы. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, қазақ мемлекеттілігінің даму жолдары туралы ұлт зиялыларының қоғамдық саяси пікірлерін салыстырдыңыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Армысыздар, құрметті оқушылар, бүгін біз сіздермен Шарль де Голль Франция ұлылығының қайта жаңғыруы тақырыбын өтеміз. Бүгінгі сабақта мемлекет тарихындағы тұлғаның рөлін анықтаймыз. Сонымен қоса Франциядағы әлеуметтік саяси үдерістерді түсіндіру үшін голизм ұғымын қарастырамыз. Ең бірінші кезекте Шарль де Голль 1890 жылы 22 қарашада католик отбасында дүниеге келді. Әрине, оның отбасында
патриотизм рухында тәрбиелеу мәселесі өте жоғары орынға қойынған болатын. Және ол көп балалы отбасында дүниеге келді. Оның үш ағасы мен әпкесі сияқты Шарль де Голь де Лильдегі әжесінің үйінде өмір есігін ашты. Яғни ол өзінің отбасымен Парижде тұрғанмен негізі Шарль де Гольдің анасы босануға өзінің анасының үйіне келетін еді. Қарастыратын болсақ, негізінен Шарль де Голь ақсүйектер отбасынан шыққанмен оның тегіне фламандриялықтарға тиесілі де Голь артеклі қолданған. Өзіміз қарастырып отырғандай, әкесі Анри де Голь езуит мектебінің философия және әдебиет профессоры қызметін атқарды. Шарль де Гольдің отбасында өзіміз көріп отырғанда католицизм, легитимизм және патриотизм рухы үстемдік етті. Оның әкесі балаларына жазуды, оқытуды өзінің жеке бақылауында ұстады. Және балаларына көптеген көркем әдеби шығармаларды кешкі жақын оқып беру өтінеді. Әкесінің басшылығымен Шарль де Голь және оның ағалары Корнель мен Рассиннің пьесаларындағы барлық көріністерді сахналады. Осының арқасында Шарль де Гольдің бойында болашақ саясаткерге қажетті әр түрлі қойылымдарды қоя алу және әрбір азаматтың рөлін түсінуге деген түсініктері қалыптасқанын айқын көре аламыз. Анасы Шарль де Гольге Франко-Прус соғысында маршал Базин әскерінің сөзсіз тізе бүгу туралы хабарын естіп, ата-анасының қатты жылағанын, бала кездегі басынан өткен күйзелістерін жиі айтатын. Сонымен қоса Франко-Прус соғысына қатысқан Шарльдің әкесі де жеңілістің қайғылы күндерін жиі есіне алатын. Шарльдің әкесі мобильді гвардия лейтенанты Анри де Голь Парижді қоршаған неміс әскерлеріне қарсы шайқасқан Стен қаласының маңында болған соғыста жарақат алған еді. Сондықтан Шарль де Голь отбасында отаншылдыққа деген, отанға қызмет ету деген түсініктерді өте жоғары бағалады және оны өмірлік ұстаным ретінде қарастырды. Сондықтан Шарль де Гольдің түсінігінде ешқашан жеңілместен отанға қызмет ету деген түсінік бала кезінен ана сүтімен әкенің ұлағатымен қалыптасты деп айта аламыз. Әрине, осындай көптеген тарихи естеліктерді естіп өскен азаматтың бойында бала кезінен әскерге деген қызығушылық туындады. Соның нәтижесінде ол Париждегі Станислав колледжінде бір жыл дайындықтан өтіп, Сен-Сирдегі арнайы әскери мектепке қабылданды. Ол әскерлердің ішінде жаяу әскерінде қызмет етуді өзіне таңдаған болатын. Сен-Сирдегі әскери мектепте курсанттар күн сайын қатан әскери дайындықтан өтетін. Шарль де Гольді қарсыластарының бойының ұзындығы және мұрының үлкендігімен ерекшеленді. Таңертең сапқа тұрғанда басқалар алдыңғы жақта тұрған оған қарап бой түзейтін. Құрдастары оның ұзын бойына қарап ұзын спаржей, үлкен мұрнына қарап сирана деп әзілдейтін еді. Әрине, біз қарастырып отырған Шарль де Голь өзін басқалардан қарағанда жоғары ұстады және ол өте көпшіл болмады, жеке жүргенді қалайтын еді. Сол себепті де болса керек, көбінесе мектепте сырлас достары да болмады. Оқытушылары оның бойындағы басты бір ерекшелігі кітапты көп оқитындығын және жеке дара пікірі мен көз қарасын ұстанатындығын айқын көрді және оны жоғары бағалады. Өзіміз қарастырып отырған 1912 жылы ол әскери мектепті аяқтап, кіші лейтенант шенінде Францияның солтүстік жағындағы 33-ші жаяу әскер құрамына жіберілді. Осы жерде полковник Филипп Пентенмен танысты. Өзіміз қарастырып отырған полковник Пентен өзі белгілі бір жасқа келіп қалған ақыл тоқтатқан азамат еді. Міне ол Шарль де Гольдің ұмтылысын байқап, оны жан-жақты қолдауға тырысты.
Бірақ біз қарастырып отырғандай, 1914 жылы бірінші дүниелік соғыс кезінде Шарль де Голь Ланрезак басқарған 5-ші армия құрамында алғаш рет Динан жанындағы ұрысқа кіріседі. Әрине ол табанды түрде ұрысқанмен жараланып қалады. Жараланып госпитальға емделуге жіберіледі. Оның барлық табандылығы, батылдығы және физикалық дайындығы ескеріліп, барлау бөліміне ауыстырылады. Маңызды тапсырмаларды атқарады. Германия әскери базасынан аса маңызды мәліметтерді түсіргені үшін оған капитан атағы беріледі. Міне осылайша Шарль де Гольдің алғашқы кездері әскери қызметтегі ерекшеліктері көріне бастады. Бірақ та Франция бұл кездері әскери дайындығы жағынан өте нашар еді. Сондықтан және стратегиялық жағынан да Германиядан бірнеше есе төмен болғандықтан ол Германияның қоршауына түседі. Және 1916 жылғы Верден маңындағы шайқаста ауыр жараланып, есінен танып жатқан жерінен тұтқынға түседі. Француздар оны қаза тапты санап, отбасына капитан де Голь солдаттармен қоршауға түсіп қалса да жангешілікпен соғысты. Ол баршамызға үлгілі жауынгер болды деген хабар жібереді. Шарль де Голь қалай болғанда да тұтқынға түсуді өзіне ұятты іс санап, осы тұтқыннан қашып шығуды көздейді. Ол бірнеше рет тырысқанмен де оның бойының ұзындығы болғандығынан ба, ол қайта-қайта өзінің жаудың қолына түсіп қала береді. Тек қана екінші дүниелік соғыс аяқталғаннан кейін ғана отанына қайтып оралуға мүмкіндігі туындайды. Әрине, ол қашу барысында Бавардың Ингольштадт қорғанысындағы 9-шы қашқындар бөлігіне орналастырады. Міне сол лагерде Ресейдің қолға түскен офицері Михаил Тухачевскиймен танысады. Тухачевский оның жабыраңқы жүзіне қарап, қаймыға берме, біздің болашағымыз алда деп үміттендіріп жүреді. Де Голь соғыс аяқталып, 32 айдан соң тұтқыннан босатылады. Бір қызығы, өзі тұтқында болған Тухачевский мен ол кейінгі жылдары қарама-қарсы кездесіп, әскери соғыстарда атсалысады. Яғни 1919-1921 жылдары Де Голь Польшада әскери кенесші қызметін атқарады. Ол сонымен қоса бұл жерде кенестік Ресей әскерімен соғысқан поляк жауынгерлеріне әскери нұсқаушы ретінде де шайқасқа қатысады. Польша үкіметі оның Варшаваны қорғаудағы көмегін жоғары бағалап, медальмен марапаттайды. 1921 жылы Шарль де Голь майданнан қайтып оралғаннан кейін отбасы құру мәселесін қолға алады. Яғни ол Ивон Вандру мен қасиетті Дева кафедралды соборында некесін қияды. Ол ерлі зайыптылардың арасында 3 бала өмірге келеді. Ол өзінің әскери қызметін әрі қарай Сен-Сири әскери мектебінде тарих пәнінен сабақ бере жүріп, Париж әскери академиясына оқытушы болып ауысады. Бұл оқу орнында ұстазы Филипп Петен де сабақ береді. Оның төңкерісшіл әскери идеялары және соғыс әдістері мен айлалары бойынша әр алуан әскери бөлімдердің бірлесе қимылдауы жөніндегі теориялық дәрістері оқиды. Әскери басшылығы оның өзімшілдігін жақтырмады. Яғни Шарль де Голь сол кездің өзінде ресми бағыттар ұстанған саяси доктринадан өзгеше түбегейлі ерекшеленетін саяси доктрина ұсынады. 1927 жылы Шарль де Голь жаяу әскер полкының командирі болып тағайындалады. Германияның Рейн облысына жіберілді. Әскери академияда оқыған дәрістері негізінде ол мылтық қанжарының ұшымен және болашақтың армиясы атты кітаптарын жарыққа шығарды. Бірінші кітабында әскери басшының қасиеттерін және жаяу әскердің әуе күштері мен танкі шабуылынан кейінгі әрекеттеріне қорғаныс қимылдарына кеңінен тоқталады. 1934 жылы армияның болашағы атты екінші кітабында келешек соғыстағы авиация мен танк әскерлерінің шешуші рөлін сондай ақ солдаттардың кәсіби дайындықтары жөнінде жазады. 1937 жылы Шарль де Голь полковник шені берілді.
қорғаныс министрі Филипп Петенмен пікірталасқа барып, өз пайымын Франция және оның армиясы деген туындысымен жеткізді. 1939 жылы Деголь 5-ші танкі армиясы топтарының қолбасшысы болып тағайындалды. Көп кешікпей Шарль Деголь болжағандай Германия Польшаға шабуыл жасап, 2-ші дүниежүзілік соғысы басталды. Француз командованиесі генерал Морис Галлиннің қорғаныс доктринасын қабылдады. Германиямен арадағы шекараны күшейту үшін Петен ұзындығы 400 шақырымға созылған Мажина сызығы атты қорғаныс шебін құруға бұйрық берді. Германия армиясы Польшаны, Данияны және Норвегияны басып алды. 1940 жылдың мамырында Голландия мен Бельгияға баса көптеп кірді. Мажина қорғанысын солтүстік жағындағы Арден таулары арқылы айналып өтіп, бірнеше дүркін шабуыл жасап, француз жеріне баса көктеп кірді. Гольдің жаяу әскер, авиация, танк бөлімдерінің бірлесе ұрыс қимыл жасау туралы теориясын тамаша қолданып, Германия ірі жеңіске жетті. Осы жерде бір айта кететіні Шарль де Гольдің көрегендігі. Яғни ол ең біріншілердің бірі болып, 20-шы жылдары дің соңына қарай Германия түбінде бірқатар мемлекеттерді жаулап алатындығын анық айқын көрсеткен еді. Сонымен қоса ол өзінің саяси амалдары мен әскери амалдарында ең бірінші кезекте Францияға қорғаныш тарапынан қарағанда бірден қимылдайтын әскерді дамыту қажеттігін көрсетті. Бұл 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде Германия тарапынан жақсы қолданып жеңіске жеткізілген болады. 1940 жылы 17-19 мамырда Вильгельман фон Лебаның танкі тобына оңтүстік жағынан үш рет соққы беріп, шегінуге мәжбүрледі. Поля Рено үкіметі де Гольді қорғаныс министрінің орынбасары қызметіне тағайындап, Парижге шақырды. 1940 жылғы 28 мамырда Бельгия жеңілгенін мойындады. 1940 жылы 14 маусымда немістер Парижді басып алды. Петен немістермен келісім жөнінде шартқа қол қойып, Францияның оңтүстігіндегі шағын қала Вишиде жаңа кабинетін құрды. Голь Британ әскери ұшағымен Англияға аттанды. Британ премьер-министрі Уинстон Черчилль оны жылы қабылдап, кішкентай ғана ұшақ Францияның үлкен мақтанышын алып келді деп әзілдеді. Әрине, Шарль де Гольдің әскери ұсынған тактикалық амалдары соғыстың кейінгі кезеңінде ғана мойындалғанын көреміз. Алайда бұл өте кеш еді. Өзімізге қарастырып отырған кезеңде мемлекетті басқарған Петеннің үкіметі немістерге беріліп, оған қызмет етуге мәжбүр болды. Ал Шарль де Голь өзінің өміріне қауіп төнгендіктен және болашақта да Германиямен күресу үшін Англияға ұшып кетті. Міне осылайша Шарль де Голь ендігі кезекте Францияның үмітін ақтайтын ең ірі тұлғаларының біріне айналатын болады. Құрметті оқушылар, бүгінгі біздің сабағымызды бекіту үшін берілген сұрақтарға жауап берейік. Жауаптарымызды нақтылаған болсақ, онда дұрыс жауаптарға назар аударайық. Бүгінгі біздің сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгін біз сіздермен мемлекет тарихындағы тұлғаның рөлін анықтадық. Франциядағы әлеуметтік саяси үдерістерді түсіндіру үшін Шарль де Гольдің атқарған қызметтерін қарастырдық. Құрметті оқушылар, бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.